армысыздар көпшілік, Қытайдың фашистік концлагерінің тағы бір тірі куәгері алдымызда. Қытайдың аталмыш саяси тәлім-тәрбие орталығында болған және оның қыры мен сырын білетін тағы бір бауырымыз сіздерге өзінің Қытайда көрген осы бір таңға жайып кешірмес туралы ішкі сырын бөліседі. Ендіше құлағымыз сізде. Өзіңізді таныстырып бастаңыз, аты жөніңізден бастап. Мен Адалғазы Жақайұлы болам. Қытай елінде туып өскем. 1978 жылы дүниеге келдім Қытай жерінде. Содан ата-ананың тәрбиесінде өскеміз. Жақсы ортада өскеміз. Сонымен жеке кәсіпкер болып, азамат болып, бастауыш мектеп бітіргеннен кейін. Дәм тартып қазақ елімізге заңды паспортын жасатып 2013 жылы өзім келгенмін. Өзім келіп аралап саяхаттап қайтқанмын ел жұртымызды. Қайтадан 2014 жылы 5 айдың 19 күні екі баламмен, әйеліммен көшіп өткенмін. Үкіметтің заңды рұқсаты бойынша. Қазақстанға. Қазақстанға. Содан келдік Шығыс Қазақстан, Өскемен облысы, Үржар ауданында болдық. Сонымен жағдайымыз жақсы, жеке кәсіпкер жүріп жаттық. Ол екі ортада үлкен балам, қызым Қытай мемлекетке кетті. Бұл қайта келмеді. Өзіктерімен ешкімнің есімес сол жақта тұрып қалды. Сонымен екі арада барып келіп жүрдік. Қарым қатынас жасап тұрдық туысшылап. Өзіңіз азаматтыққа құжат тапсырдыңыз ба? Құжатқа ықтиярхатқа 2015 жылы алдым ғой. Ықтиярхатты. Одан кейін барып азаматтық алдым. Одан кейін барып азаматтық алдым. Рұқсаты солай болды. Ешкім бетімізге қараған жоқ, екі мемлекетте жүріп тұрдық туысшылап. Содан екі ортада 9 жарым ай Қытай мемлекетке кірмей қалдым. Қазақстанға келіп. Енді ықтиярхат алғаннан кейін сен осы ұзақ уақыт қоныстану куәлігін алдың. Қайта біз азаматтықты алсақ екенбіз дегенбіз. Оған енді жол бойынша, саты бойынша алдымен ықтиярхат қабылдауын жөн көрдік. Совет үкіметінің принципі бойынша сол жолмен ықтиярхатты алдық. Сонымен жүрдік 2018 жылы 1 айдың 17 күні сол Қытай мемлекетке туысшылап, әрі сол баламды алып келейін деп елге берген бір қаржыларым бір ақшадай. Сонымды алып қайтайын. Қарыздарыңды жинап. Өз ақшам, өз еңбегіммен жинаған. Мен біреуден кредит алып, біреуден қарыз алып кеткен адам емеспін. Қайта елге беріп кеткем. Жетіспеген қиыншылығы бар адамның, талай адамның қиыншылығын кешкенбіз өз арамызда. 2018 1 айдың 17-сі. 1 айдың 17-сі шекарадан өттім. Қайсы шекара? Бақты шекарасымен. Мына Тарбағатайға жақын. Тарбағатай. Шәуешек қаласына. Иә, Шәуешек қаласына жақын. Сонымен өттім, өтесіп 3 жігіт қазақ. Паспортымды тексеріп, сіз уақытын өткізіп апсыз. Аудандық қайсы ауылға қарайсыз? Соның сақшысына барып, сіз өзіңіз тізімделесіз деді. Паспорт бізде тұрады. Аймақты көп алдықпыз деді. 3 жас жігіт. Яғни Тарбағатай аймақты ұлттық қауіпсіздік. Иә. Мекемесі. Олар бірақ қой қорқыт көрсеткен жоқ, жай сөйледі. Қазақтар. Қазақтар жылы жүзбен. Ойымда іштеме жоқ. Іштеме істемедім ғой мен Қытайда. Заңсыз нәрсе істеген жоқпын. Үкіметтің заңының рұқсатымен жүрген адамбыз. Бұлар маған уақытың асты, бәлемге уақытта кел деп айтқан жоқ, қолымызға қағаз да берген жоқ. Сен бәлемге уақытта келіп тұрасың, біздің азаматсың деген ондай нәрсе болмады бізде. Енді өзім естим, мына үкімет жағының, үкіметтің қызметкерлері 3 айда бір келіп тұру дегенді. Дейқан малшыға ондай болмады. Мен енді дейқан малшы ғой. Сонымен жүріп жаттық, өттік. Енді сағынасың туған жерді. Туыс туғанды, ағайын жолдасын. Ағайын сонда бәрі. Иә, сонымен сол туған туыстарым да сол жақта. Содан бардым, белгілеме бойынша ауылдық үкіметтің заңгерлеріне бардым, пәсіріне. Барып едім, содан кіре салды. Түгел күрең қабақ, позициялар дұрыс емес. Мені сұраумен арғай ақ кетті ғой. Отырғызып осы өзіңіз құсап сұрады, қарсы барса отырғызып. Не істедің қай қазақтар? Ауысып кетті, бұрынғы танитындар жоқ, түгел танымайтындар жастар. Аудандық полиция ма жоқ? Жоқ, ауылдық. Ауылдық. Ақбелдеу ауылы.
Толаудандык акбылдуу жамбыл Коракстанбыз, биз акбылдууга карайбыз. Соган бардык, содан сурады, содан сурады, түнкү саат 11ге дейин сурады. Не истедин, содан рәсимге тартып, кол койдурду, койш, мындай кагаз толтурду ал кишти. 10 саусакты бастап. Не истедин, тууганынан бастап сурады. 10 саусакты бедер алды мы? Бедер алды. Бирок тургузуп коюп, потага тартып, отургузуп, оңду солду. Терис карак битип коюп, потага тарткызды. Анын аракеттерине бир аз күмөн туду маган. Бул эмне болуп кетти? Сыртымдан бирөө жамандады ма? Чек арадан көп өтөдү, заңсыз нерсе менен айланышты деп бирөө жамандап жерди ме деген идея келди маган. Энди адам билмейсиң го энди сыртынан ким эмне деп жүргөн. Бирок өзүм дурус жүргөм. Түбү жооп берем, мен эмне истейт дейсиң деген идея болду менде. Сурайды го энди. Сураганда каршылыгым жок го энди. Содон сурады. Эмне деген көп өткөсүн деди. Туушулап кеп жүрдүк дедим. Арасында солай енді. Өрімжітін болса, тойтумалық болса, жақын болсын деді шығамыз. Сонымен жүрдік, ағырарай сол сұрай берді, сонда түн ортасында толының жанында, ауданның жанында біздің Жамбылғыра кайпасы орналасқан. Сол жерде туыстарым бар болатын, әкемнің інілерінің балалары бар. Сол үйге барам дедім, қайда барасың дегенсің. Сонда өз мәшелерімен жарқылдатып түн ортасында сол жерге апарып тастады. Таңертең сіз осы Жамбылғыра қыстағына мәлімет етесіз өзіңіз келгендігіңізді деді. Содан таңертең сағат 7:40 өткенде сол жерге бардым. Сол барған үйде сол қыстаққа істейді. Мен келінім ғой енді, ағамның інісінің баласы. Соның келіні. Мен маған да келін ғой енді, сол қыстақ шу жиі болып істейді, иван шу жиі болып, орынбасар. Сол ертіп барды, содан ауданнан күмзодый болып түскен Қызыр Мұқият деген бар екен. Әкесінің аты Қызыр, ода заңгер болып істеген білеміз. Соның қарсы алдында отырысты, ана жерге отыр, сізден ахуал елейміз деді, жарайды деп, ана ұқсап отырдым, ана жерге ұқсап. Соның қайда бардың, қайда тұрдың, неге айландың Қазақстанға? 9.5-9 айдан астам неге тұрасың бұл жерде? Қазақстан не іздеп жүрсің деді. Енді өз мемлекетіміз ғой, біз енді жалған документ жасатып алып кеткеніміз жоқ. Енді жүреміз ғой дедім мен. Сен қарсыласасың ғой деді. Қарсыласқан жоқ, мен сұрағымға жауап қайтарып отырмын дедім. Содан сол онда позициясы дұрыс емес, ала көзімен қарап жеп қоялап отырды. Содан үш бет қағаз толтырды өзі, не болсаң бол. Жай ұзап шықпаңыз, кете беріңіз деді. Орнымнан тұрып сыртқа қақпаның алдына шықтық, шыға келдік, өзіміздің ел жұрт. Қауқалақтап түгел амандасып, қашан келдің, аман келдің ба? Түгел сүлеңкі бұлар. Қиыншылыққа ұшырақпаған адам секілді. Белгілі ғой енді адам. Бұрын бар жүргенде түгел енді құшақтап амандасатынбыз. Әлгідер қолының үшін әрең біледі. Позициясы дұрыс емес бәрінің. Мен біз сол ортаға өрт қойып, болмаса қыруар ақшасын алып кеткендей сезілдім енді, шынын айтқанда. Содан тұрғанмын, әлгі жерден біреу айғай салды. Анандай 100-200 метр жерде тұрғанбыз ғой. Оян Адалғазы қайта кірсін штабқа. Ақбілдеу пәйсірдің сол жаңа келе жатыр, ахуал елейді екен деп. Қайта кірдім содан. Ахуал елейді екен деген осы. Ахуал елейді екен. Қытай қазақтарының бір тән сөзі ғой бұл енді. Бұл енді негізі ұйғырш адам жоқты ма екен, ахуал егелләшті. Сенің баяғы қал жағдайыңды білу, ақпарат алу. Иә, содан әлгі жерде қайта кірдім. Кірер кірместе жарқылдатып бір машина жетіп келді. Түндегі әкеліп тастаған машина. Ол менімен кәрісі болған жоқ, екі азамат түсті де бетіме бір бір қарады, кеше әлгі сұрағандар ғой. Амандасқан да жоқ, мен де амандасқан жоқпын, тұрып қалдық. Содан бір простой бір машина келді, сол келді де соның ішінен түсті екі жігіт. Машина көріңіз деді, кірдім. Ой, қайда барамыз? Ой, Ақбіл деді, сол жаңа шақырып жатыр сізді. Ақбіл еледі деді. Содан келінім келіп қалды әлгі чужий қыстаққа еңбек сіңіріп жүрген. Иә. Соған айттым, мен қалай барамыз, біз мына қалай болды десем, іштен кетпейді, сізден сұрайды ғой енді, ана шетке шығып жүргенін деді. Ол шолақ жауап беріп кетіп қалды. Отырдым машинеге, ол ер болады деген сол жаң бар екен соның ішінде. Орынбасар қазақ, Қытайдан кейінгі. Сол бар үндеген жоқ ол. Сол үндемегеннен үндемей Ақбілдіге бардық. 40 шақырымның үстінде. Содан барып кіргізді, отырғызып қойды, үш жүрден қозғалмай отырмыз деді. Әлі жерде бір күн отырдым, таңертең сағат 10-да барып. Күн батты, ешкім ешқандай сұраған жоқ.
Ары өтөт, бери өтөт, башка жумуштар менен айланып, көтөргөндөр калың кагаз, эмне иштеп жатканын билбейм, түшүнбөйм. Содан апта мен кетем дедим, кемени менен отурам, эмнеге алып келиңдер? Аны энди кирем эчтеп бир кой энди. Ие. Адам тасыйтын. Мен содан какпал, мен караңгы түшүп мен кайда конам мен? Мен жетип алайын да колума. Туустарыма. Дедим, жок, сиз кетпейсиз. Сиздин жумуштарыңыз бар деди. Агер болот, сол жан. Позиция дурус эмес. Содан отурдум, эмне иштеймин, эмне калет колумда. Содан бир убакта сураган да жок, алдында сурап болду го энди. Ишти эме сураган жок. Жүр мына кытайчылап сөйлөдү өздөрүнө. Бир сол жанга келди, биринчи башкаратын. Жаш жигит экен, такырайганга. Ала көзү менен карап, Малик Ядалгазы сенбисиң деп. Сонун акесин өлтүргөндөй болду. Осу аң таң болуп отурдум мен. Түшүнбөдүм. Колун чошайтып өстүп. Өтө чыкты жанымдан. Содан аган кытайчылап сөйлөдү, Эрболат да кытайчылап сөйлөдү. Өзүм кытайча билбедим, баштагыч мектеп бүтүргөм, кырда өскөнбүз. Содан сол боктогонун гана түшүндүм. Содан боктогонда эле анаңызды боктоп турган. Содан ал жерде анаңды деп кытайчылап. Содан ал жерде Эрболат Сожан, Оңгор деген жигит сол экөө жүр деди. Оңгор деген жигит энди жаш бала, ал өдүрөйүп коркуп турган белгилүү болду мага. Ал коркуптур. Эрболат корккан жок, жүр деди. Содан экөө менен эрип, аны Оңгор деген жигит машина айдады, Эрболат Сожан алдыга отурду, мени арт жакка отургузду. Содан темеки чегим дедим. Бир магазин болсо темеки абасың деп. Жок, темеки менде бар, менден чеге бер деди. Ал жерде темекисин аяган жок. Мен арт артынан эки үйүк болду, айтып темекин сура бердим. Содан күнгөн жүйүп атпады булар. Караңгыда. Соң кирди, эсиктен киргенде сул акрандар бар экен. Оңун жанында бир бөлмөлөрдө үлкөн-үлкөн зал экен. Аудандык го. Аудандык. Сиз мынаган отуруңуз, акрандарга тапсыз, анадан чыгып кетпесин деп. Кытайчылап айттым, түшүндүңбү? Эки үч акран ауызда туруп кайдан чыгарсың мени? Казактарбы, кытайлар? Олар кытайлар энди. Казак эмес экен. Энди эң сыртта ауызда турган казактар. Олар караганда жок. Энди ичине кирип алганда тагы бөлмөлөр бар го энди. Содан ал жерде отурдум, ары отурдум, бери отурдум, ал жерде 2 саат отурдум. Булар кирип кетти. Эмне иштеп жатканын билбейм, кайта келди, машинеге отуруңуз, жүрүңүз деди. Салып алды да аудандык калды отурканага келди. Аудандык калды отурканага келди, содон текшерди го. Бүтүн аспапка салып чыкты. Кан басымды текшерди, кан алды. Бул эмне кылык десем, сен ден саалыңды көрүп дейт. Калык доктурканасы. Калык доктурканасы аудандык. Содон ал жерде бул үстүндө диагноздорун чыгарып берди. Осы бир жарым саат айтайын анасында баары диагнозун чыгарып болду го. Аспапка да салды, баарына салып чыкты. Түгөтүп ичти, бакай менен текшерткизип ауыр аспаптарга салды. Ой алла, мына неси күйүп кетти согур дейт. Мен аң таңдым. Ул ауыр аспаптын акчасы оңой эмес го. Бул согур дейт, ауыр аспапка салат, эмне неси күйүп кетти, канды алып дейт. Бир кан алып 650 миллион го. Бул эмне болуп кетти, эмне сундук деп ичинен ойлодум. Эмне олор жооп бермейт маган? Сөйлөмө дейт бул сол. Мен бүт десе сөйлөмсүм сөйлөмө дейт. Чотур дейт. Содан ал жерде кайта машинеге отурду деп отурдум. Ал диагноз кагазынын баары мынандай болду го. Алдында таң кагылган, таңка дейт өзү. Сөйлөсө. Өзү, Онун баары өзү осундай кагаз болду энди. Онун баарын Сожан көтөргүш. Айдап отуруп сол бешинчи жумушуңга баратын болдуңуз деди. Үйрөнүү орталыгы. Сиздин кателигиңиз Казакстанда 9 айдан астам турган. Сол үчүн кичине тарбиялык орталыгына баратын болуңуз. Ал жерден тил үйрөнөсүз деди. Сол гана сөздү айтты. Содон сол ал жерде кыргызды эстен кирип бардык. Калың казак жигит жаштар. Айланып коршоп тура калып, түгөл форма кийип алган. Бирөөнүн колунда көзү, бирөөнүн колунда кайшы. Аны эстен киргенде. Содон ал жерде мына кисин сөйлөткүзбөңдөр деди. Ал Сожандарым кетип барды. Ал жерде бир бастык чыгып кетти сол жерден. Ал Сожанын сөйлөмөй калды жүрдү. Содон үстүндө тонум бар болотун. Кымбат тон. Чешанда кийимдерин деп. Агын чечтим. Содон кыям деп эт ал Сожан турганда кыйман да кымбат тон экен. Обул болот кыйгызбай го дагы. Андан да кыймай коюп алып кетейик деп. Содон ал жерде чечтим, белбеүм бар болотун.
қымбат беді. Оны өткізіп бердім. Қимақшы, қайшымен. Қайшымен ана немерде қимақшы түймелерін. Ара жағасын қиып тастайды, сен асыл өліп қалатын ба деген ол мен ойымда жоқ қой, кіргенде түсіндім. Содан әлгі жерде теріс қарап тұрмыз деп, қалай теріс қарайсың? Жынды ма болатын ол теріс қарап тұрмыз? Содан біреу зікіне әлгінің түсін бұзып, сәйкесіңіз деп, теріс қарап тұрмыз деп. Содан тамға бұлай тұрдым қой. Міне, үстіп тұрады екен. Осы қозғалмай тұрды, қозғалмай тұрады екен. Әрі әрекет жасады мен қойшы енді. Бір тексерімші қарайын деп. Сәйкес сұрайын дегенде ой келді маған енді. Не көрсеңді көрдің ғой. А ішіндегілер форма кигенде полиция формасы ма? Иә. Көк кигізіп тастаған мына жердегі форма жоқ қой енді. Өзі көк полиция сақшының көк киімін соны кигізіп тастаған деп ол. Содан әлгі жерде тексеріп алыпты, бір уақытта мына жерге қол қойыңыз деді. Әлгі қағазға қол қойдым. Ол не қағаз дедім, сөйлеме деді. Қытайша жазып. Мен қылмысты, қытайша жазып. Мен қылмыстым деп қол қоямын ба деген екілеген адам. Қытайша білмейсің. Білмеймін. Әлгі жерде апарып қолды қоя салдым, бармақты баса салдым, қызылды алдым деп айттым. Е, болды енді өзім байлап бергенім болды ма, кім біледі деген идея келді. Бірақ та үйге кіргізіп, ана шашын алдым деді. Содан бұрын біреу тұрып айтты, шешініңіз жерге. Содан кеу деген шешпе, іш киім неге шешпейсіз деді. Неге дедім? Шеш деді. Тәртіп дүзім болды. Деді, содан әлгі жерде мына киімді бірақ шештік, гусарға дейін бірақ мына тұрыс үйге дейін бірақ шештік. Мына құтыңды көтер дейді, көтерем, мына құтыңды көтер дейді, көтерем. Содан әлгі жерде астыңызда тыртық бар ма, соны көріп жатырмыз дейді. Ол енді денсаулықтың біріне өткізіп алу екен анау, денеде тыртық бар ма, жоқ па? Әлгі жаңа доудырғана секілді. Аман есен бәрі 5-те 5-ке 100-де 100 болып шықты ғой енді. Содан қайта кигізді. Түймесін қиып тастады, ышқырлап ұстап бітті, жіп әкеліп берді мынандай. Онымен шимайлап ышқырымды байлап алдым. Содан бір уақытта келіп көзімді салып қолды аяққа қайырып кетіп. Мә? Сәйкесіңіз сәйкес іштен кетпейді деді бір жігіт. Енді біреу қодыраңдап 6-7 жігіт енді. Содан сол әлгі жерде қарақалпақта келіп кигізді, тоқырайып тастады басты. Екі жағынан екі жігіт қолтықтап бір жігіт алдыға бастағандай болды. Жарық жақ. А жүрт те кетті есіктен, әйтеуір есіктің жабылғанын білемін, ашылғанын білемін. Содан айтып қара дорба қып көрмейсің. Содан алып 100 метрдей жер жүргендей болдым мен мөлшер енді өз ойым енді. Содан апарып чалдыр чұлдыр бір есікті ашты, шынжыр әгі құлағыма естіп тұр. Темір есік екен. Әлгі жерде соған кіргізіп келіп свет жанып тұр, лампа жанып тұр. Кіріп барсам тоқырайып бір адам тұр. Дүп дүзу болып. Содан әлгі жерде кіргізіп жіберді. Аяғымдағы пәтеңкемді ақып қалды. Мен неге аласыңдар деймін, мына табаныңызда темір бір, алып боламыз деді. Ары қарай байпақ шаңып жаңайлап кіріп кеттім. Мына жарыққа. Цемент үй. Симон үй. Табаннан сіз өтіп. Содан кіріп барып әлгі жігітті танитын жігіт болды, дүңген болатын. Біздің ауданда тұратын, мота секіл сататын, намаз оқитын, сақал өсіріп жүретін бізден кіші жігіт, 80-нің баласы екен. Содан әлгі жерде ой әлгі де танып қойды. Ой адал аға сіз қайдан жүрсіз деді. Сіз Қазақстан дедіңіз ғой. Келіп дәм тартып келіп қалды, енді білмей кеттім мен де түсінбедім дедім. Содан ана бәрі аппарат жаңқыңдап қояды екен. Төрт бұрышта төртеу камера. Ойбай үндемеңіз, сөйлемеңіз тынышталып жатты. Бірақта ана жерден лабады айғайлады. Жаңқыңда отыратын адам болады екен, аппаратта отыратын адам екен. Ана адамды демалтыңдар сөйлетпіңдер деп. Сөйлемеңдер деп. Төрт адам жатыр төсекте. Бүгін үш адам жатыр. Мөлшер түн ғой. Түннің ортасы ғой, 11 ме екен, 12 ме. Содан әлгі жерде сөйлемеңіз болды. Бетіңізді жаппай дүзіп жатыңыз деді. Бет жапса тұншығып шоқ болады деген бір күмән бар екен. Әлгі жерде жаттым. Ұйқы қайдағы ұйқы? Ұйықтаған жоқпын. Ары дөңбекшедім, бері дөңбекшедім. Қанша адам бөлмеде? Сол күні мен барғанда үш адам ұйықтап жатыр екен, ана бір адам күзетте тұр екен, мен бесеу болды. Содан ана кезек-кезек екі сағаттан тұрады екен, шіретпен. Мен тұрғызған жоқ ол күні, түн жарымда бардым ғой енді. Содан таңертеңінде ойбай тамақ ішеміз, ән айтамыз деді, мемлекет әнін айтамыз деді. Мен де тұрдым, беті қол жудық, туалеті дәретханасына бұрышта, су беті қол жуатын сол жерде. Сіз жүгі сиіп тұрасың, бері кеп отырасың, пласмас орындық, сол орындықта.
тізіліп отырады екенсің. Ана есікке қарап, есіктің басында телевизор бар дияш. Мхм. Соған қоқ бөлген назы менен Шинжипыңның баяғы сөздерін қойып баяғы. Ана жерде 11 ереже бар, қытайша түгел. Соны жаттайсың деді. Бәрін үйреткіз мына жігітке деді. Әгі бастық екен әгі дүңгөніміз. Мхм. Ана жерде сынып бойынша, жатақ бойынша бастық қып саған. Тәртіпке салып тұрады. Содан әгі жерде таңертең қайнақ су келерден момыда келді. Мемлекет әнін айтамыз деді. Түрегіп айтып жатып, мен үндемей тұрдым, білмеймін ғой. Арты жағында тұрдым мен. Содан әгі жерде момы жедік. Қайдағы жеген кеңірдектен өткен жоқ алмы су момы, қайнақ су. Оны бедіремен кәтелмен кеп қоя салды екен, тесік, темір есік. Соның астында бір тесік бар, жоғары жағында бір тесік бар. Жоғары жағының қал жайында ашып көріп тұрады. Арбы өтіп ақырандар. Аңғай қазақ. Астынан сол кесемен, үлкен кесемен суыңды береді. Ана кәтелді кіргізеді. Бір кәтел су қойып қояды, бетін қағазбен жауып қоясың. Су болса да іше бересің. Шала қайнаған су болса да іше бересің. Оған әңгіме айта алмайсың. Мен жылы ішемін, ыстық ішемін деп. Не бергенін іше бересің. Содан жаттым, содан жаттым. Екі күннен кейін сізге таңқа деді. Сұрақ деген сіз ғой. Иә. Тағы көзірді салып, басқа қарадарын кигізіп, екі жігіт талып шығып кетті. Не де ұр жүр, 100 метрдей жер жүріп енді қайта үйге кіргізді. Басындағыны алды да, көзірімді де алды. Кіргізді. Кіргізді. Ана жерде темір орындық тұр екен, сіз соған бір бастық Нұрлан Бат деген екен, сыртынан танимын бірін. Ол да заңгерді істеген. Содан отырды. Нұрланбек, фамилиясын білмейсің. Фамилиясын білмеймін, ұмытып қалыппын енді. Мен мына ұмытшақ болып қалды ғой. Аудандық сақшы мекемесінікі. Иә. Қай мөлшер қаншадағы адам? Ол 52-ге келді ме екен? 53-ке келді ме сондай. Руын білесің бе? Руы білмедім. Содан әгі жерде отыр деді. Ана жерге отырғызыңдар деді. Иегімен. Екі жігіт келді, темірді отырғызып, мына жерде бүйтіп міне. Мына білезіңнен қысып сайды, екі аяғын орындықта, оны қысып сайды. Тобықтан? Тобықтан. Темірмен? Е, қыса салады. Білезік темір шынжырма жоқ, кәдімгі темір? Кәдімгі темір бұлай. Оны қысып сайды. Нарушник сияқты. Байлауы бұлай. Иә, иә. Бұлайынан тұрады. Иә, оған жылжымайсың, сол отырғаннан қозғалмай отырасың. Содан ода сол бастан өткен туғаннан бастап, неге кірдің мынаған? Өз мініңді білесің ба, не себепті кірдің деп бастады ғой. Білмеймін не себепті кіргенін. Неге білмейсің сен? Қалай білмейсің? Қайда бардың өзі деді? Қазақстанға бар. Е, болды ғой, Қазақстанға барсаң 9 ай не қып жүрдің ал? Деп сөйтті. Мен түн жоқ отырып қалдым сонымен. Соның сол әлгі жерде өзі бірдемесін жазып отыр. Әрі бері сұрады, мынаны апарып тастаңдар деді. Мен танисың ба деді. Танымаймын дедім енді. Қойшы енді ананы қалың аппарат түр енді танимын десе ішінен тағы Нұрланбектің бірдеме екен деп шыға ма. Мен сыртын айтайын ғой. Танымаймын дедім. Содан әрі бері сұрақ сұрады, ол қайта апарып тастаңдар деді. Қайта келіп қарадорбар кигізді де, көзірді салды да жаңағы. Мөлшері қанша уақыт болды сұрақ? Сұрақ енді бір жарты сағат дегені болды, көп сұраған жоқ енді. Содан қайта апарып тастады. Қайта апарғаннан кейін жанымдағыдарға айттым, мен не болып кетті мынау өзі. Десем жанымдағыдар бес сипағаннан келді дейді. Бес сипаған не істедім? Ой, намаз оқығаннан келдік деді. Бес сипаған түсінбеймін мен. Бес сипаған не істедім? Өзім намаз оқымайсың. Өзім намаз оқымаймын. Қылмысың Қазақстанға келген. Иә. Содан әлгі жерде біз бес сипап болды. Сіз енді мына Қазақстандағыдарға сіз қанша уақыт жүр? 9 ай жүріп қой, ой, сізде уақыт өтті деп кіргізіп отыр ғой деді. Тек қойды. Түгел өзімде кіші екен. Содан отырдық. Сол отырғаннан мол отырды, қара тұрасы жаңағы сұрақ үзіліп, мен сұрап тұрады енді. Егай деген біреу соның суы жүріп, қазақ па? Қазақ. Егай деген біреу келді, жәнтеке әңгіме, жәдік екен сүйеуі. Ойпай, ол туралы қыран жапқандай қылады, ана ішіндегі шежін деп қояды. Оны біз Гонжау дейміз, Гонжау деп айтыңдар деп сөйтіп дәріптеді ол. Құдай сақтасын, ол келгенде тура залдың ішін айғайлап, Құдай сақтасын, сендер неге сөйтесіңдер, сендер неге бүйтесіңдер, ана жатқан адамдармен сөйлесуді кесіңдер. Әлгі шежіндерді бүреді тұр деп айғайлап. Боқтай тұр, айғайлап деп боқтай. Оның дауысын естіп отырамыз, иә. Одан тамақ береді, тамақ деген некәп жуан қасық 24 сағат ішінде береді. Ал басқа уақытта су момымен бір қайнақ су ішеміз. Қаштан қырып сайдылады ол, құмалақтап іштік. Ал сол ана тамақты басқарып жүрген, әкесінің асындай қызғанды ол. Өте қытайшыл екен ол. Егай? Егай.
Фамилиясын білмейсің? Фамилиясын ұмытып қалып отырмын. Оның әкесі де заңгер болған ол. Адвокат осы оның әкесі. Ру жәдік па? Жәдік, керей. Сонымен өтті 41-ші күні мен қан басыма жығылдым. Сұраған сайын жыным ойнайды ғой менің. Менде қылмыс жоқ, неге қамайсыңдар? Сұраңдар, қарсылығым жоқ. 24 сағат ішінде мен сұрау жауап беру құқығым бар. Енді одан асып кетті, не істейсіңдер сендер? Ауылдан да келіп сұрап жатыр. Аймақтыққа дейді. Адам ауысып-ауысып келіп сұрайды. Не істедің? Не алып өттің шекарадан? Сұрағы сол. Балаң намаз оқиды ма? Мешітке бара ма? Әйелің мешітке бара ма? Дейді, кешке дейін сұрайтын сол. Бір сұрақ. Кеш шекарадан не алып өттің? Сол. Қайта-қайта неге өтесің? Қайта-қайта неге барасың? Себепке жоқ, сол кешке дейін сұрақ. Мен келдім өтірік айтатын емес. Пәңкеде ақшаң бар ма? Қарыз алдың ба? Кредит алдың ба? Жоқ, жоқ, кредит алып көрген жан емеспін. Алдым, өз кезінде біраз ақша алғам, оны қайтарып тастағам. Ол өзім игілік деген жоқпын, өзім маған сол қыстақтың шуы жиіп тұрғанда біреуге алып берген бір жетіспеген ауырып сырқауға алып берген менің атымда. Артынан ол зарлап жүріп жап қыздым, өзім содан бір үйден игілік деген жоқпын. Ағам айтып жүр, мен енді ол кезде менің идеямда Қазақстанға бару болды, шығармайды десем деген. Қарыз адам шыға алмайсың ғой, қорқыныш болды да ағамды қуыздап жүріп мынаны жап қыз. Мен басым екеуі емес, өз жанымды өзім бағып жүрмін. Мына қыруар ақша дедім, 17 мың ба 25 мың ба сондай ақша алыпты. Содан айған жап қыздық айтып екі бөліп жүріп айғайлап жүріп, содан басқа қарызым жоқ, ол қайтарып кеткен ақша. Содан әлгі жерде сол екінші бірінші айдың 18-і кіріп 17-сінен бастап тергеу ғой, заңдылық немеге ұрындым ғой енді. Екінші айдың 26-сы күні сағат 2-де жығылдым түскі тамақтан кейін. Соның алдында ұйқым тыныш болмай, басым айланып, жүрегім қысып қысып сөйтіп жүретін. Содан доғдырларға қайттым. Енді осында ананың ішінде доғдыр бар, айтпақшы ыңғай қазақ одада дәрісін береді, тұмау тиіп қалмасын сіздерге дейді. Олар да сөйлемейді, қанша сөйлейді, қытайша гөй, қазақша сөйлемейсің оның ішінде. Ал мен қазақша беремін, идеясы дұрыс емес дейді мені. Қытайша білмеймін. Қытайша білмеймін, енді азынаулақ білемін, оны мен шолақ қанышымды айтпадым шынды керек. Содан сол әкі жерде идеяң дұрыс емес, солай есептелді. Содан әкі жерде сол құладым, ес түсімді білмеймін. Содан жаңағы егай деген мынау өтірік жығылды деп мені жығылып жатқанда жанындағы адамдар артынан айтады ғой, сені келіп аяқ бүйтіп жемтік кіметтен кіші итеріп итеріп жетті. Мынау өтірік жығылды, идеалға оған апарып долларға көрсетіңдер деп айтты. Содан алып жеті шабарман бар, қолшоқпарлар гонжа одақ қоямыз чежи, солар апарып доғдырмен жауапты бір доғдыр бар соның ішінде. Содан әлгі жерде не болсаң ол, мен құтқару үйге жаттым ғой. Құтқару үйге жаттым, құтқару машинаны апарды сол доғдыр қараған. Содан әлгі жерде таңға жақын сағат 3-те алып шықты мені. Алып шығып залға жатқызып қойды, төсек, арба төсек. Содан есімді жинадым таңға жақын. Жинаса мына қолға бірден, аяғыма қолыма бірден басып тастаған секілді. Күйіп тұр? Жоқ, жоқ, іштеме. Бірден басып тастаған секілді. Соны жанындағыға айттым, мен аяқ қолыма не басып тастасыңдар, іштеме жоқ, іштеме жоқ деді. Сол қарасам іштеме жоқ енді, былай қарасам. Бірақ мынада іштеме жоқ қой, жан кетіп қалды деп отырған жоқпын, бірдеңе басып тастадым ба деп отырмын. Қол мен аяқ жоқ сияқты. Мына жағы ерпеңдеп жатыр. Мына жағында іштеме жоқ. Содан жаттым, сәйкесіңіз, сәйкесіңіз дейді жанындағы. Қымбат деген серік деген. Қымбат деген қыз бала, соның үшін істейтін. Сүйегі уақ, серік деген бар, оның сүйегі не екенін білмеймін. Содан әлгі жерде жаттым, мен не істеймін? Содан арбадан түсіріп алды, бір үйге апарды, тағы бір бөлмеге. Өз жерде қарады, кенезем кеуіп суық су бөлінде іштім, тілім сыймай жатыр екен. Содан әлгі жерде су әкеліп берді, әлгі жерде су іштім. Су ішіп кішкене шөлім басылғандай болды. Соны беттей отырған мына адамды ана жаққа жөткейтін болыңдар деді. Қайда барады білмеймін. Сол қалада отырған арт жағында тағы бір 5-6 8 қабат бар. Соның астың қабатында жөткеңдер дегендей қылды. Содан бір қол бір аяғың жоқ сияқты. Жоқ сияқты. Содан әлгі жерде шөлімді басқандай болдым. Содан мынаны арт жаққа апарыңдар деді. Артта 8 қабат бар болатын. 8 қабаттың астын алып барды мені сүйрелеп. Арба да жоқ. Толаудан қалып тоқтыр қалып. Қалып тоқтыр қана. Сүйрелеп сол жемтік отырып алып барды ғой. Мына қолды сүйретіп жатырмын, мына да жоқ.
Сүйреп отырып алып барды ғой. Демалдырып екі адам. Арба жоқ, толдырған арбасын әкелмеді. Сонда ана арт жаққа жеткенмей тұрғанда, ана мен құтқару үйде жатқанда 5 миллион ақша болды бір түнде. Ана 5 миллион төлемді, сен қыстағын неге келмейді дейді ғой адам. Сен ең қайда деп. Е, білмеймін дедім мен тілім сау. Бірақ тілімде біраз күрмеулі бар сол кезде. Содан әлгі жерде мен туыстарым келіп ақшаны төлеп 5 миллионды. Ана түнмен қойған өкілдерінен құтқарып ақпалдық деген ақыл. Бір түні 5 мың еуро. 5 мың еуро. 5200 ең төлеген. 250 мың теңге. Е, осы теңге мен 250 60 мың теңге қой. 260 мың теңге 5200 ең төлеген деді. Содан әлгі жерде арт жаққа алып барды, арт жаққа барып, сол астыңғы қабатқа алып барды. Іші деген ойран топыр әлем. Не ұшқан білмеймін. Сүйсек ананы сол бейшім жұшынға ауруларды кіргізетін болып жасап жатқан екен, есік құрып қағида бойынша кіргізіп, албатты адамды кіргізбей. Ал сол докторханада? Докторханаға бардық, артық сол бір қол бір аяқты сүйретіп жүріп. Әлгілер жемді құсап сүйреп алып бардық. Сол бір шалдың жанына бардық. Шал досы Қазақстанға келген, оны түсінбедім. Содан ес жинап, сол туыстарымды кіргізді ғой рұқсатпенен. Ананың ішінен жөндеп жатыр ғой енді. Қорсқопа есігін рәшаткалап ыңғай темірден ешкім кіргізбеу албатыдан ауру кіреді, соның ішінде ана тежеңдер кіреді, бастық кіреді, тексеру кіреді, баяғы соғысатып жасап жатқан екен. Докторхана дегенмен түрме сияқты деші? Иә, оның астын түрме қылып жүрдің ғой, сол аурулардың түрмесі. Яғни сол түрмедегі науқастарды кіретін. Иә. Ауырған адам жетеді ғой оның ішінде. Түгел сау адам, жарым жарты адам деген секілді, кәрі адам деген секілді. Соны бір шалдың жанына жатқызды, ол шал артынан ұғыстым. Соғыны туыстарым кіргізді. Келді, отыр есіктен кіріп алып тізіліп тұрды. Кеп біреу бетімнен сипап, сүйген де жоқ, иіскеген де жоқ. Үдірейіп, үдірейіп, менен ары олар. Түгел үрейленіп қалған емес пе? Иә. Олар да қинап жүрген, мен кіргенін. Оны артынан естідім ғой енді. Тергеп, тексеріп. Иә, тергеп, тексеріп, ұйқы жоқ, күлкі жоқ, құдай сақтасын. Кешке дейін штабқа барып, ана қыстаққа барып, гработ отырады екен. Осы тура езіп қыртып бір сұрақ, мың сұрақты. Иә, одан кейін сол ана қыстақтың жұмысы болса шақырып алады екен. Ана істе, мынаны істе деп. Тегін? Тегін. Еңбексіз, тобақсыз. Олар мінді адам құсап жүгіре береді екен. Әйтеуір ана кіріп кеткен адам шықса екен, дейді екен, мен ойлайды екен. Яғни оларға бір азап болды ғой мен туыстарға. Азап, үлкен ашық азап. Ақшамды көрсетіп жатыр, ақшаны шығарып жатыр. Біреу миллион, екі миллионнан көмегін қосып жатыр. Ақырлана адамдар нашар жатыр дейді екен, өлгөлі жатыр дейді екен. Адамдар қай дейсіңдер? Міне. Содан әлгі жет көрсетті, олар туыстар. Туыс дегенде сенімен немерелес екен ғой, тікен туыс емес. Тікен туған туыстарым да бар ғой, олар да көмегін қосып жатыр. Содан әлгі жерде жаттық, артынан сол кішкене өкілдер істегеннен кейін әлгінің ішінде арбамен жүретін болдым, бірақ жүргізбейді, әлгі тексеруге алып барады. Доғдырдың тексеруіне, мысал үшін заңгерлерден ана жерден келді, мына жерден келді дейді. Бір ауызша үй осы секілді. Шығарып қойған, таңға да қояды, соған алып барады арбамен. Арбамен жүрдік қой енді. Қанша күн болдың өзі? Содан айтайын деп отырмын қазір. Сол екінші ай 27-сі күні таңертең түске төмендірек кірдім Доғдырханаға, артқы өңірге құтқарудан шықтым ғой алдыңғы жақтан. Содан сол жатқаннан мол жатып, үшінші айдың ұмытып қалдым, төртінші айдың екісі ма, үшінші айдың 31 ма, соңғы дейін жаттым әлі жетті. Оның іші ауруға толып бөрттеді. Бейшін жұшынан, лагерден адам жетеді ән жерде. Мөлшерінді мен естіп тұрам, 600 адам болды, ана сыбырыз күбірден естіп қоямыз ғой енді. Ана Гонжаулардан 600 болып бітті ғой деймін, 700 болып бітті ғой деймін деген хабар десем, нақтылы басып айта алмаймын, өтірік болып қалмасын. Мен солардан күбір-күбірден естиміз ғой енді. Бірақ у-шу болады да жатады. Содан әлгі жерде сол жерге дейін жаттым, ол жерде енді кетті ақша енді. 17 миллион кетті ме кейін сондай кетті. Содан қайта мынау тәуірленді деп, қайта мен әлгі түрмеге үйрену орталығы дейді ғой. Сыртына бір немене шаптап қойыпты ана мынау үйренуме кәсіптену, кәсіп көзін ашатын мектеп. Оны көріп оқысам өзім кіріп, өздігімнен кіріп оқығым келеді әлгі. Ал ішінен біздің түрменің қаректері қатаң басқару, қалың аппарат жаңғыңдап қояды. Даласы да, үйдің іші де, залдың іші де, ана дәретханасын не дейін, бірақ
Камера. Камера. Жыбырлағанын көріп тұрады. Оның қай тұнып түсіретін камера ол. Арзан емес, қымбаты. Бүтін көнжау класқа шық дейді. Дізіп бөйді, қалын қазақ бір-бір жоңтудың сабы. Тоқпақтай, тоқпақтай. Сол ұстап тұрады, ортадан өтесің сараптап. Жан-жаңы қарамайсың. Бір класта 30-40-тан болады. Ана тоқпақ ұстап тұрғандар кімдер олар? Ол қазақтар шешен сол ана. Көмекші сақшы. Көмекші сақшы. Сен бір деме қып кетеме ана. Олар қолына ұстап дізіліп тұрады олар. Екі жақта дізіліп тұрады, сен ортасынан өтесің, дізіліп өтесің. Екі сап адам көп қой, екі қатарға өтеді. Сол мектепке 100 метр естен шығасың, ол кезде басымызға қара қалпақ кигізбейді, көз салмайды апарады. Бірақ тәрді дүзім қатты. Барып бір-бір партамыз бар, орындығымыз бар, соған отырамыз, екі аралық сақтап отырамыз екі адамнан. Содан ана дияншіден болмаса елін өзі оқып келген балалардан мұғалім болсаң қазақта. Тағы қазақ. Сол сабақ өтеді, гөй шөші дейді. Қытай тілі. Қалы, иә. Заң. Гөй шөшіңіз мемлекет тілі. Иә, мемлекет тілі. Сөзсіз үйрену керек. 5000 әріп үйренбесең шықпайсың дейді. Осы түрмеде, осы үйрену емес түрмеге барасыңдар. 5000 әріп дегенде Ши Жинпиннің өзі де танымайды ғой. Оның өзі орталау мектеп 7-ші сыныпқа оқыған емес пе? Ой, мен 5 әріптен аған жоқпын. Кешкіден жыным ойнайды. Бұл не болып кетті? Сол. Маған не керек деп айтасың? И мен қымыз жеткізбесем сол ғой. Балашаға Қазақстан. Иә. Де жаңғызыл не болып қалды? Сол ғой мен не болып кеттім. Оның кейін өз қаректерінде байқайсың, түгел қазақ жоңтудың сабын ұстап тұрған, тоқпақты ұстап тұрған. Соны көріп өзің көңіл күйден айырыласың. Бір Қытай жоқ. Әлем тап. Ал Қытай көресің, ол жақтан айғайлап тұрады, лабадай айғайлап тұрады. Бақырып. Бақырып. Ең сожанға тисе, ана соның ішінде шу жеп тұрады. Жаңа егей секілді екі беткей сол қытайшылдарды қоқ болады екен. Соларға айғайлайды, ана сөйтіп жатыр, тәртіп бесілді. Ал шешендер егайға жамандайды, егай барып ана Қытайға жамандайды ғой. Ана сөйтіп жатыр, алғас сәйкеспей жатыр, идеясы дұрыс емес жалпы айтқанда. Дейді, оған қысым көрсетіп қойыңдар дейді. Оның қысым көрсететін кім? Жаңағы егай бұйрық береді, оның жаңағы Гуанчжоу дейміз, Чежин дейміз, Лаушы деп бұл атады оны. Өзі бұйрық келіп тұрады, бүгін Лаушы десе ертең Гуанчжоу деп атайсың. Солдар келіп сені қысады, тіпті болмаса ана туалет дәретхана. Дәретке отырады да, боқ үйіп барады да, соның жаңағы қайдан мысалы басын тұрсаң да бұқылдап тұрады. Жем ішіп апарып бүйтіп асып тұрады, сен сәйкес бердің деп. Аяғың жерге тимейді, керіп тастайды апарады дейді. Екі әйел темірмен? Иә, әйел адамды тасқанын көрдім мен. Омырауын салақтатып қойып, шешесіндей адамды іліп тастаған. Соның арасына түсіп мен де бір кіріп шықтым. Жалаңаш әйел? Өз енді осы секілді жұқа қиын ғой енді. Зарлатып, ойбайлатып. Енді ол ана ғой, ана. Біреудің баласы омырау түнінде кеп еміз бақып кетеді ана ауыздан. Атасы тұрады, бейли болмаса, қайыны тұрады болмаса, жеңгесі тұрады. Баланы көтеріп алып кетеді, шырылдатып. Залдың ішіне шырылдаған бала еміз бақып кетеді. Шешесі түрмеде? Шешесі түрмеде. Екі омырауынан сүт ағып ішіне тұрады. Екі көзінен жас ағып. Міне, оны көрген кезде мен соның арасына түсіп екі үш рет сындалдым. Сен ана қақым дейді, танисың ба дейді. Танымаймын, қазақ деймін. Неге болып тұрсыңдар оны? Ол мен шешен көнжоларға тисем, боқтап та жедім. Ей, анам ғой анау. Басқа емес, басқа. Қалыпты болсың. Сый құрмет болсын, сені аттамаңдар екі адам. Деген қарсылық сенің идеяң дұрыс емес. Сен өзіңе жауап бер. Дейді. Талай адам жынды болып кетті, талай адам мен шығында болып кетті. Өліп те кетті. Сыртта жүрген өзі Бауыржан Сабырбай дейді. Біздің Толаудандар болған. Сол кісі сол соққыдан кешке дейін сұрай берді баласы мен әйелі осы жақта. Әйелі өкіп бауыр болатын Қытайда жүргенде. Ана кісі өзі мамандығы күшті, ремонт жасайтын машинаны. Сонымен жанып алып жүрген адам болған. Ерудің жуанышына келген кісі. Алпысқа таяп қалған кісі. Сол кісі қысыммен сол жүректен кетті ғой. Өліп қалды сол жерде. Түрмеге шығып. Бірақ түрмеге кірген жоқ ол. Сыртта жүргендердің өзін ұмытып барып күні түні сұрап ес ақын шығарып жүр ғой. Сәйкес албат шықпайсың. Тексеру келгелі жатыр. Үрейлендіріп жүреді ғой сол кісі енді ойлай ойлай ұйқы жоқ, ұйқысы қашып. Мен көз көрген нәрсемен. Сол кісі жүректен жығылды кетті. Аты кім? Бауыржан, әкесіне Сабырбай. Бауыржан Сабырбай ғой. Әйелінің аты кім? Әйелінің атын ұмытып қалыппын енді. Бұрын білуші едім мен енді басты жақсы дұрыс емес енді ұмытшақпын енді. Ол кісінің жері қай жер? Талдықорғанда болатын. Талдықорғанда өзіміздің жерден Серік деген молла бар.
сол кісілерден біледі, беске біледі енді ол кісінің. Сен қай жердік Қытайды? Қытайдың Торауылдан, мен бәріміз бір жердікпіз. Қай жері? Торауылдан ауданы, Торауылданы Ақбелдеу, Жамбыл әніне, ауылы Ақбелдеудің ауылынікі. Ақбелдеу ауылы? Ауылынікі, молбалы оққан ол кісі. Ол кісі де сол 2015-те келіп қайта бармай қойды. Ол аман қалды? Аман, осы жақта. Осында әні үлгірді, WhatsApp-та, WeChat-та аман сәлем жасап қойдым. Бауыржан семьясын сұрадым. Жағдайлар жақсы дейді. Әйтеу жан қызыл қалған 2000 жыл туған. Мен бұлыммен жастым. Содан әлгі жерде толтырғаны жатты, Бейділхан деген кісі екен. Терістан бала, Торауылдан Күб ауылының Лангөтөл қыстаған екен. Танысып, ой мен осы Қазақстанға барып. Сонымен кеше алдым нақ бөлді жүрді. Осы денсаулығым дұрыс па, қан басым. Өлшеп еді қан басым жоғары екен деді. Содан үшін қақ бөл, білмеймін қарғам ау деді. Ешкім-ешкім бірдеңке деген жоқ айтып. Сіз тексерілесіз деді. Алып кет, түсінбедім деді одан. Ой аға, енді осындай осындай болды жағдай. Дедім, ол да шошып кетті менің сөзіме. Толтырғанадағы ала мектепте апарған түрме болып кетті. Дедім, ол кісі қорқып. Ойбай қарғам не болып кетті, шын айтып отырсың ба деді. Ойбай аға да енді сол мен өтіріп жатқан осындай осындай қинау болды бізде. Сізде басқа мен бар ма десем, жоқ, Қазақстанға уақытым өтіп кетті деп алып кетті. Содан әлгі жерде әкесімен бірге көріп жатып қалдым. Жатып қалдық, соның әңгімесі бәрі шал көбейе берді. Оқу районында Торауылдан Күб ауылымыз деген кім еді? Өндірхан деген кісі, оқу ағартушы. Ол кісі де келді үстімізге. Ұзын жыл стажысы бар ағартушы кісі болатын. Ол кісі де ауру болып қапты, дәреті тоқтамайды екен. Ол кісі де жатты. Ол кісілер енді сол толтырғанадан кетті ғой шығар шыққанша. Ал мен барам бір ай түрмеде жатам, қайта кеп толтырғақ біледі ауырып қаным нөлдеп неметкен кезде. Қаным сол ең жоғарылағанда сол басым айланған айнақ біледі ғой. Кішкен ауырсаң өтірік ауырдым дейді жүрді. Өтірік ауырдым. Бір күні сол екі ай деген неме маған тебітіп сен дәріні тыстай сапсың біз көрдік деп. Пәктің қойып бер, мен өлімдей жүрген жоқпын. Қай жерде дәрі ішпей қойыппын деп онымен айқайласты. Сонда сөйле оқуым жоқ қой, сен сөйлеткізбейді. Сөйлеме дейді. Біз сөйлейміз дейді. Содан сонымен өткіздік. Өзі сол түрмеден сол 5-ші жылынан Толтырғанаға 3-ші жолы келгенде 7-ші айдың 4-і ма, 6-сы ма қайтып келді қаным өрлеп бір. 7-ші айдың 1-2-сінде сел апаты болды Торауылданда. Сел апатында ана судың бәрі жүрмей қалды ғой. Мектептің ішіндегі, түрменің ішіндегі. Содан сиеміз, тышамыз төбе қылып тастадық. Ана бұрышты. Ана жерде отырамыз, ана жерде жатамыз. Бір үйдің іші осы секілді. Ана тесікті ашпай қойды ғой. Ана көнжолдар өзінен енді ауру дейді ғой. Сонда соның ішіндегі адам біз не болдық сонда ойлашы. Малдан арман қылды. Малдан арсың, малдан сен. Оларға туалет өзегі астында құбырға жалғанған туалет. Не құбырға жалғанған? Ол жүрмей қалды, су жоқ. Не су жоқ болса қайтып жүреді ол? Кәтелмен андасаң да су ақырды, құйсаң немеді? Оның ішінде 20 адам, 18 адамның дәретін ойлашы. Бір бөлмеде. Бір бөлмеде, осында бір бөлме. Ұзыннан ұзақ. Ұзын мына жақта төсек тұрады, мына жақта дәретханасы тұрады. Ана жерден бастасаң, соле орындыққа қыстып отырасың деп дізу. Ол айғы алас орындық, мына алас орындық осындай. Көт деген мынандай ойылды. Көттен де кеттік, күйден де кеттік. Сол жерде отырмай бәрі телевизорға қарайсың. Анаған қарап отырасың. Жан жаққа қарап әңгімесі шуыламайсың. Си Цзиньпиннің сөзін тыңдайсың. Си Цзиньпиннің саясатын, оның жаңағы әндері бар, мемлекет әні бар. Айтып жатады, мен миыма бір ұғым ба дейді. Ол енді мен ғана емес, ол жерде 80% адам миына ұғым жоқ. Дұрыс білесің. Міне енді негізі мынау. Әзір мысалы YouTube-тен, интернеттен Си Цзиньпинді көрсеңіздер, сол күні естеріңізге келетін. Келет, келет, келет. Бірден нервіңіз. Ишажны ана Ишат бар менде. Ишаттан осы сол Жүнгөнің бір анамына шықса жыным ойнап отырады ғой. Ал оны өзім жүкөп өтейді. Иә, қазақтар мақтау жағын шығарады ғой, мақтау жағын. Содан сол жүкөм осы қиыншасай соны көргім де келмейді. Ананың түрінің өзі әсер қылады деш. Әсер қылады енді ол енді сол жердегі өткен сіздер білмейсіздер. Біз қатты қиналдық соның ішінде. Біз деген елеумен тура қопарғыш адам құсап кеттік қой. Содан жаттық, содан жаттық. 7-ші айдың 4-5-сінде алып келді мені қайта Толтырғанаға аудандық. Тағы қанбасым өрлеп қанбасым өрлеп өтіп. Тағы өз ақшаммен көріндім. Туыстарым төлеп. Иә, туысты төлеп жатыр. Оларға да қысым деш. Немере туысында төлеп жатыр, туған туысында төлеп жатыр.
бірлесіп емдеу дейді. Ол жақта көтеріп жатыр енді. Бірлесіп емдеуіміз ақша төлейміз біз жылына. Иә. Қаншама адам төлеп жатыр. Докторхана байыдыдыш? Иә. Докторхананы байыттық. Қаншама адам ауырды. Содан әлгі жерде 7-ші айдың 4-5-інде келіп жаттық. 10 айдың 10-ы күні түнде сағат 10-да басы өзімізді бүркіп көзірді сарып. Ат жаққа көшесінде ана терезеден көріп тұратын 8 қабат сап тұрған, 5 қабат сап тұрған ат жаққа. Ана 5 қабатқа көшесіндер деп жүретін. Ана терезең бәрі немене қарамен шаптып тұрған. Көрінбейді аласың, көрмейсің. Содан әлгі жерде біз жыртып жыртып әр жерден біз жарып көреміз ба деп көздей көздей кеше тырнап ашып аламыз. Иә. Оны көріп қойса тағы бір енді. Содан сол ана 5 қабатқа көшесіндер деп ақырын ақырын айтылып жүрді. 10 айдың 10 күні түнде сағат 10-да көшеді соған. Құдай сақтасын. Андай қазақ бүтін Тола ауданындағы бос жүрген балалар бірақ чейін бұл жүрген ғой. 2400 яғни мағаш береді. Ай сайын 1000 юань беріп тұрады, 1400-ін тартып отырады. Ол толық бере алмайды. По, жылдың соңына береді. Солай дегенді естідім енді. Содан апарды түн ортасында оқшу, содан бір бөлмеге қамат апарды тағы. Үшінші қабатына апарды. Мынаулар ауырлар жататын жер екен. Содан 2 күннен кейін бізге бір киім таратты, доктордан ауру деген. Сонымен жатты. Сомен соғы жерде 10 айдың 10 күні бардық, 10 ай 20 күн қалдың жаттық қой, назар жоғары жер түрмеде. Ол жердегі адамды тасыдуға сатыр, сұтыр, ұра төнімен тасыды. Бөтен аудандағы сақшының қызметші, бірақ сол аттанысқа келіп, мұндай қазақтар. Қансулдар сол тегінімнен басқарып, яғынымен басқарып отыр ғой қазақтарды. Өзімді өзіме сап тасты. Бөтен автобуспен тасты. Ол енді сол жердің сақшысын деп автобуспен көліктерге жетеді ғой. Іштеме қиналмайды. Бір түнде тасып болды, 500 адамды ана қаратқан. Содан сол әлгі. Ол да докторхана іші. И ол енді докторхана емес, анау енді қабат қып салған, ол да түрме ғой, түрме. Ол түрме. Өйткені ана 2,5 метрлік тор бар. Үстіне тіккен-тіккен шаптап салған. Көше-көше тартып кетіп ішін. Ол да мүмкін емес, құрсаулап салған бірақ айландырып. Көрінісі жаман. Соны айту апарып жатқызды. Сол жатқаннан біз 11-ші айдың 21-і арасында сұрақтар бар ғой, сұрап тұрады. Құйжаны бар. Құйжан дейді, туыспен кезігу, чиппен тұңқа дейді. Дианчыдан көрсету сен қыстақ қос секілді кеңсе бар. Сол жерде екі туысың бола ма, бір туысың бола ма, сол кем. Сіз қыстақ басты. Экран арқылы сөйлесе. Экран арқылы сөйлесе, сіз қыстақ басты. Ол сіз сөйлеткізесіз. Ана кісіні шығап шығасыз. Ана жатқан адамды көңілін бұзба. Ақыл айтты. Партияның тәрбиесі ғой. Партия үкіметінің арқасы мынау сізді ана адамыңызбен кезіктіріп жатқан. Ал бізге мына жақтан шығып тәрбие жүріп жатыр. Сен ана экранға сөйлеп жыламайсың. Қанша айтасың, үйреніп жатырмын, жақсы үйренуім жақсы деп айтасың дейді. Міне. Қайдағы үйрену? Бүтін мемлекетті құртқан адам болса бұл жасың. Қылмыскер ғой. Иә, қылмыскер ғой. Содан әлгі жерде тұңқасы бар әлгі. Телефонға шығу дейді. Телефонға шығу да сол тәрбиені айтады. Албат сөйлемейсің, жақсымын деп айтасың, кер жағын айтпайсың, құпия сақтайсың дейді. Содан сіз тағы қарап тұрасыз, ал гуанчжоулар қарап тұрады. Жазып отырады бұл. Сөйтіп сөйледі, бүйтіп сөйледі. Адамға сөйтіп сөйледі. Ана кісінің құлағында біреу тұрады. Түрек қойған біреу тұрады. Менің қолымда біреу тұрады. Ана кісі тыңдап немеге лентаға түсіріп отырады. Ой, міне, ана қарсы жақтың сөзі де түсіп тұрады ғой. Міне. Сомдық, ә? Сомдық, сомдық, сомдық. Енді анадан енді өзің бар ғой. Сау адамбыз ғой, сап сау, тура денсаулық енді тепсек темір жетін, ешқандай өкіл қойдырмаған, ауырма, тексермеген, дәріш берген адамбыз ғой. Енді әзір енді сол енді ауру біттік қой, енді біттік. Содан құрылды бәрі денсаулық. Содан 11-ші айдың сол арасында тұңқасы болды. Ал Құйжан дейді, мен ерлі зайыпты болсам, мен қызыл қағазым болса, мен әйелімсіз жоқты болса, ана айырым үй жасап болған. Соған төсек қатынас қыласың. Кіргіздім. Иә. Айтпайын десем де айтатын жағдай болды енді. Болды, ұят шаруа. Ұят шаруа ғой енді. Оны тағы сенің намысыңды таптау ғой. Үйіңе жібермейді бірақ. Жібермейді. Әйеліңді алдырып. Әйеліңді алдырып қызыл қағаз бар ма? Қыстақтан растама қағаз аласың ана. Сен өзің некелі әйелі. Некелі ма анау? Некелі осы кезін ана күйеуімен
байланыс қыласың дейді. Ашық болсын дейді. Көргенімді айтайын, өзімен де әйелім жоқта болды, әйелім жоқта болса, тап мен істемеймін анан. Өйткені бізді намысымыз тап деп отыр. Камераға түсіреді деп естігем соны. Енді камера болды, ол енді дейді енді ана кіргендерден, мен оның ішінде мен байланыс қылмағаннан кейін білмеймін болды, ол үйді білмеймін. Бірақ құйжан кезікті туыстарым кезігіп тұрады, аптасына ма, он күнде ма, бекім қағаз береді қыстағым, туысымның кезік деген. Сол бойынша рұқсат бойындай болды, енді жандалды. Бұл кезде экран арқылы сөйлесесіз ғой? Экран арқылы, оның бетпе-бет осындай қарап тұрады сонда да. Уақыты бар, 30 минут, 35 минут, сол екен білесің. Олар әңгімелескенде былай ол сенің анашты қиналдым деп мынандай бір сөз айтпайсың. Жақсы үйреніп жатырмын, сай кешіп жатырмын, денсаулығым сол жақсы болып қалды. Дейсің, ауырып тұрса да сен оның әсерлемейсің, мен қатты ауырттым деп. Ол енді жылы-жылы сол партияның арқасы баяғы, осылай сөйлейсің. Ал ана келген туысың айтады деп, саған үгіт жүргізеді. Өй, іштен кетпейді, бір саған емесім, бәрі енді үйреніп жатыр, бұл жақсы ғой партия үкіметінің арқасы. Жақсырақ үйреніп. Көйші, үшін, парды заңды білу деген. Өйті мен ауылымды үкіметтің бір қол айтты ғой, орай. Үйреніп қалды. Орай деп, сонда олардың да мия айналып қалған ба деп ойлаймын. Жоқ, оларды да сөйтіп сөйлетіп мәжбүрлеп отыр ғой. Сөйтіп отыр, иә. Сонымен соны өткіздік, сонымен арасында со болды. Сол намыс, қазақтың намысын таптады ғой. Әкеп ана бір пөңкіт ашып кетті ғой. Сен малсың бе? Ұрықтандырады. Міне. Әгі сайманын береді, бала көтеріп қонбасын деген. Мә. Жан тағдыр енді жақсылар емес пе? Жындылар бар. Ойбай, сай сайманын киіп сөйтіп бүйтіп дейді. Ыждан төбе құйқам шымырлап отырады сол кезде. Яғни оны да камераға түсіріп, оны да бір деңгейге сақтап отыр ғой олар. Сақтады ғой енді. Енді бүкіл туалетке дейін камераны ұққанда ол кезігі. Сондағы сел аққанда біз 4 күн боғымызды жеп жаттық қой, ішінде боғымызды иіскеп жаттық. Міне, ана тесікті ашып қалсаң залға, далаға шығады иіс. Қаншама жатақ бар ана ішінде? 600 адам боқсы деген ойлаш. Қорлықты. Бір бөлмеде 20-дан аз деген 15. Қай күннен қай күнге дейін? Ау, 7-ші айдың 2-сінен 4-іне дейін. Солай болды. 2 күн. 2-сі, 3-ші, 4-ші, 3 күн болды. 3 күн. 3 күн. 3 күн сен ойлаш күніңгі түнгі. Толыда сол кезде сел апаты болды. Сел апаты болды, енді адам шығын болды дейді. Онымен біз енді ол тағы өсек, соның ішінде енді ол 8 адам кетіп қалды селге деп сөйдейді. Енді бұлар 2 адам деп шығарды ғой енді. Жасырып жатады ана 6 адамды. Бүтін машине тұрған, идеран алып тұрған машинелер кетті дейді. Сондай-сондай ахуал болды. Ол енді ойламаған жерден апат қой енді ол. Оны қойшы енді. Бірақ Алламен қарсы болдың ба Қытай? Иә. Алла десең ол сен Алла деген Алланың ол мағынасын білесің ба деп шығады. Иә. Алла деген не ол? Алла жоқ. Ал бізді ораза ауыз бекітетін кезде, құрбан айтта, ана туалеттің үстінен тағы бір аппарат орнатылады. Анау дәрет алқанасын. Мынау дәрет алу деген діннің жолындағы нәрсе. Содан бір күні мен енді ұрдап жүріп бір салапы сол деп қоямыз ғой тайша. Иә. Соны тығып жүрген. Дәретхананың бұрышына тығып жүрген ғой. Тазалық қой бізді кенде. Иә. Енді күнді алмасақ та екі күнде бір тазалық жүргізіп қоямыз енді астыға. Құсыл дәрет. Иә. Құсылымызды тазалап қоямыз. Содан бір күні ана Адылғазы дәрет алып жатыр екен. Оны неге тежемейсің деп біреу көріп қоқаң қоқаң етеді. Ей, тазалық деді, тазалық. Біз мына ішінде намаз оқып жатқанбыз жоқ. Сенің идеяң дұрыс емес деп ол апарып жәбірледі. Неге дәрет аласың? Астыңғы жақты жуылға да болмайтын болмайды. Мынау енді не болса шірісе шірісін, сен оны су тигізуіңе болмайды. Қолыңды астыңа апармайсың ғой. Яғни оғанға дейін камера тұр. Камера тұр, камера. Не деген сұмдық. Ол қайықты қатайды, құрбан айт, ораза айт та дәне қатайды. Оның басқа уақытта дәретеден асқан жоқ. Сол құрбан айт, анау бір тексеру қатты. Сәйкесіңіз деген, дәрет алмаңыз деген ұқтыру шығарды. Яғни басы бүтін діни белгі атаулының бәріне қарсы болған болды ғой. Ассалаумағалейкум де жоқ. Жоқ. Чал болса да жақсысыз ба деп ойлайсыз. Негізгі ниқау оқау солай болды ғой. Ал түрмеде сол қазақтардан басқалар да болды ма, көрдің ба? Қазақтан басқалар енді олар енді дін жолында кіргендер қазақтар, Қазақстанға барған қазақтар, Қазақстанның телефонына чип қанын салған қазақтар солар кірді. Па. Одан WhatsApp шықты дейді ол. Иә. Міне, соның өзі күнә, соның өзі қылмыс болды. Па. Ол WhatsApp
о жоқ түсінбейді. Ие. Мен қазақ болса да түсінбейді. Біз түсінеміз бастапқы. Оның бәрі түсінбейді жоқ. Сен мына уақытсап қайдан шықты? А менің атымда сіз Қазақстанда туысым болсаңыз, енді ана жерде тіркелу үшін мен азаматтығым керек қой. Мен сізге карта бітіріп берген, чип бітіріп берген. Сим-карта. Сіз соны менің атымда кәні сана неменеге телефоныңызға саласыз. Қазақстандық. Сіз кеткенге мен алып қойғанмын ол кәні. Маған тастап кеткенсіз. Соны сен анаған бітіріп бердің, оны сізді танымайсыз, Қазақстанға кетіп қалдыңыз. Ал оның орнына күнәні мен тарттым. О да сотталып сол түрмеде жатты ол адамдар. Ол адам көп. Біреудің баласы бар, кетіп біреудің туысы бар, кәпітірмен. Сіз барқанай бір кәпітірмен телефон ұстайсыз қойды. Соны сіздің азаматқа бермейді. Сол үшін қайту керек, сол жақта туысың, шынбайын апарасында бітіріп аласыз. Мен сіз кеткен, жүстеп түсіп кеткен, тастап кетесіз оны. Ол сіздің басқа идеяңыз жоқ, хабарласу. Сұмдық екен. Сонымен сол 11 айдың 21 күні болды, 17-сі болды. 17-сі күні үлкен жиналыс ашты түнгі сағат 10-да. Үстіңгі 5-ші қабатқа. 4-ші қабатқа. 5 қабат қой жаңа. 4-ші қабатқа қандай Қазақстаннан сол жаңа WhatsApp шыққан, Қазақстаннан оқып қайта осы жаққа өте алмай қалған балалардан өткен кінәлі болып. Біз секілді ондай паспортта осы Қазақстаннан барғандарға жиналыс болды, үлкен жиналыс болды. Көй, пали үйрендік дейсіндер, шығасын деп айтқан жоқ қойынды. Енді шығудың бір өзіміз енді ойладыған шығудың бір таяқ, иіс шыға басқанын дедік. Енді ұзақтан автономнан тексеру келеді, сіздер көй, пали үйрендік дейсіндер, ішкілікті құпияты, жамандық жағын айтпайсыңдар, партия үкіметтің арқасы, Шин Чинпиннің саясаты жақсы, жүргізуі жақсы, заң жақсы, заңын басқарып отыр, бәрін тайғалыпты, мұрияттаған. Осының бәрін сіздер, оны қанша өтіп жатыр ғой, бір қазақша жоқ. Қазағында қытайша жиын ашып тұрған, жиналыс ашып тұрған, Қытайында, ол жерде Қытай да бар еді. О да сол қытайша сөйлеп тұрған. Саяси. Біз ыңғай саяси қылып тұрсақ, саяси қылмыскер. Саясидің бастығын әкеліп сөйлеткізіп қойды ғой біз. Содан сол енді шығатын оқшаймыз бұл күні қол қойдырды. Кірген уақытымызды, кірген уақыт енді күнде жаздырады, екі күннің бірінде жаздырады. Қай жерде тұрасың Қазақстан? Балаң оқи ма, баяғысы ол. Мынау енді бір жақсылық болар деп жаттық енді. 9-шы айдың 21 күні түнде тағы мені шақырды сізге таңға деді. Апарды. Енді арасында таңға болып қой, күні түні сұрақ көп. Езіп біртіп сол бір сұрақ. Неге бардың есте? Қысқашалап айтып жатырмын ғой, сұрақтың бәрін айтқан жоқ. Сонымен сол сағат 10-нан асқанда алып барды бір үйге. Сияміз бір қарап отыр екен. Жанына отырды. Қазақ. Отырдым. Атын білмейсің. Атын білмеймін. Айтпады. Айтпады. Және енді мына тәртіп тексеруден істеген салым заң келдік. Сіздер шыққыңыз келе ме дейді. Үйбөлім шыққым келмеген. Енді шыққым келсе, сіз бұл жердегі ахуалдың бәрін өз ойыңызша қандай көресіз деді. Ол жақсы көремін мен партия құрдың арқасы дедім. Тегін оқып. Мына ондай бір орай табылмады. Жақсы болды өзі. Дедім. Сіздің үйрену уақытыңыз толды. Мерзіміңіз толды. Күнәу өзіңізде болды, алдында күнәу өзімізден дедік қой, артынан мойынсалды болдық. Мойынсалды болдық қой, күнәу өзімізден енді. Өбей Қазақстанға бармаймыз дедік, оралдарды көрдеді, сен Қазақстанға бармайсың. Ойлам айтпа дедік. Жарайды, болды. Дедік, Қазақстанға бармаймыз деп сіздер. Сонымен сол сіздерден аймақтан адам келеді. Сұрайды, күн екпінің бұрын аймақта деді, аттанымды айтады бұлар. Қайдан келіп жатқан мемлекетті танымайтын деп сұрайды жастар деп. Содан әлгі жерде таңертең сағат 9-да шығасыз. Үйреніңіз болды. Тура 10 ай толып 3-ші күні ғой. Жүрек дүрсілі деп кетті. Содан шын өтірмін мен сен ана шығасың деп аталай айтқан ғой енді. Ода протестіңіз. Ол оспақтап ана ішкі жақты сен не айтады шығасың деген идеяны көп тәрбиелейді. Оған көп сенеді, не сұрақ ала тұр, не пәле шығарып ала тұр деп отырмыз ғой. Неменен оспақтап сұрақ екен деп. Содан сол қағаз толтырды. Өзіңіз қытайша жазарасып, қанша қытайша деп айтпайды ғой, өзі қанша жазарасып деді, қанша жазылмаймын.
Айтарасыз ба, айта алмайбыз. Сиз немен үйрөнгөсүз өздү баягы ажырайды. Үндөмөдүм, жооп кайтармадым. Сонун токтодум. Сонун таңертесинде чыгасыз деди. Казыр мына жанымда неше адам жатыр деди. Ошондо 8 адам. Же 8 адам болсо кайта киресиң, анан өзүң тиш чыгуушуң бар. Бир кабат кийимин бар, ауыстырып киетин. Анын ичинде өзүнүн кийими бар. Он тастап кетесин деди. Бул өкмөттүн кийими. Он тастайсын, өкмөттүн берген нерсесин ишкандай зыян кылмайсын. Содон кайта барасың жатарыңа деди. Кайта барып ишкинге мен чыгатын болду айтпайсын. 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 Түзү эки адам кайтты, эки адам чакыртты. Мына аңдыңдар сөйлөткүзбөй ана нерселерди алып чыккыз деди. Түн ортосунда кой энди. Содон бардым. Барып купия сактайсың деди ал жерде. Купиясы аузыңа ие бол. Топко барма, өлүмгө бармайсың. Сен азыр кыстанга тапшырып берет таңертең. Сол кыстардын айтуу боюнча сайкесесиң. Он сайкес бедиң ба? Ондон бул жер эмес, нак түрмөгө киресиң деди. Каршылык, терс идеялык позициядан кыздакка сайкеспейтин болсоң, ондо өлкөнү бирок киресиң. Жыл кесип жүрөт. Мәңгүлүк жатасың деди. Ойбой батыр экеш болуп жай басы. Дегенде содон болду. Кол койнаган деди. Кол койдук. Содон эки эмес үчөө алып барат да чалды шулдур эсикти ачат. Ол кезде мен бир аз аксап жүрүм. Мынада үйүм бар го энди. Дебиктей эмес. Ар бир түрөгөлтүп коет. Сол түрөгүлгөн кезде кулап кетем. Мынада жан кетип калат. Ар бир түрөгөлтүп. Оң аякта. 20 мүнөткө бармай дейт, 15 мүнөткө дейин дирилдеп кетем туура. Серпилдеп. Мына колда серпилдеп турат бүтүп болсо. Парализден жыланам. Жан күйүп мынада. Сүйтүп турат. Содан бардым да сода тиш чыгуш бир кабат кийим ала мындай кирдим төсөгүнүн баш жанында болотун астында. Содон ал жерде бир жигит бар болотун. Ал ауданын имамы менен жаткан. Толмун. Толмун. Аты ким болот? Калмет. Калмет имам. Калмет имам. Фамилиясын билбейсиз. Фамилиясын унутуп койдум, билебиз го, баарыбыз билебиз го. Содан кийин уругу эмне? Сол унутуп калдым. Алда баласы келди, мен акем жатканы чын ба, өтүрүк ба, сиз менен бирге деп айттым акем бирге жатканын баарын айтып берди болгондо. Содон сол кисиге айттым, менин жолумду берсин, тез чыгып кетиңиздер, мен таңертең чыгатын болдум. Мени башка жатакка жөткөйтүн болдум депсин. Бирок мен сенбедим, мындан кийин өзүңөр мен түрмөгө өткөн түрмөгө алып барып калышым ба деп так ойлодум. Пале жабылып жатым мен. Энди абдан жүрөк болуп калган адамсың го, энди калыпсыз болуп сенбей мыйдан да кетип калдык, чарчатып жедик мыйды. Сенбедин ак чыгатын. Мен энди сүйтип кан басына жыгылып калат деп булар түрмөгө калыптырма жыл жумсактап айтып деп ойлодум энди. Содон ал жерде бир жатакка киргизип жиберди апарып. Бир кабат кийим менен тиш чыгуушумду стакан бар, сону кучактап алдым да агеси кирип келип, агеси кирип келсем кирип чыкканда мектепке кирасы сыныпка барып жүргөн сабакташтарымды көрдүм. Уй сендер кандай келдиңер дедим, киресиң деп. Уй чыгатын болду таңертең үндөмө дедим. Ал жерде 7-8 адам болуп кетипчи чыгатын. Содон ал жерде уй мында жакшы болуптур го дедим. Чын айтыңдаржы, биз түрмөгө кетип калганыбыз жок мүмкүн дедим. Жок, алаңдамаңыз деди. Содон ал жерде көп эле уйку кайдан болсун? Баары казак. Содон ал жерде бир кыз келди да сонун ичинде кыз да бар го, көнжө болуп жүргөн казак кыздар. Содон жакшы болду го, кубандык го сиздер чыкканыңызга деп тесиктен, мен тесиктин алдынан үздүктүрүп алам. Анан көнжөлөр менен аңгиме сөз тарту го меники. Осу жаным күнүм деп туруп алам. Содон кандас бир иш деп сүйтөм, жетип келди. Ой чыгатынбыз, чын өзү билмей кеттик го деп. Ой кубанып жатырбыз, үндөмөңүз чыгасыздар таңертең деди. Олар да кубанып жатыр. Кубанып жатыр энди ишкирикте. Содон сол ал жерде чыгатындарды айырма айырым жатакка жаткырып жатыр, анан кайта бурунку сына коспой жатыр. Болду сөйлөмөңүздөр энди деди да жүрүп кетти. Одан коркуп турбу, камерадан коркуп туру. Анан эмне экенин билесизби? Кымызды мен деп айтады го анан. Содон ал жерде жаттык, көрөр көздү таң менен актырдык. Таңертең саат 9:00 8:00 20 кеткен кезде чыгыңдар деди. Чыктык. Содон сол үстүңкү кабатка чыгыңдар деди. 3-кабатка.
Çıktık. Sonunda gelir kameraya tartıp, fotoğa tartıp resim götürüp. Mektep bitirdik diyerek. Biz buraya avdandan, aymaktan, obluska öz küşümüz gösterip, sınavdan ötken bala kısıp, mektep bitirip, kayıttan kısıp, sonuna körüs kaldık mı? Evet. Mine üyrülüp, tol. Koyu çoşuyun üyrülüp, paliyin üyrülüp, mine sayık kesip, jaksı kayıttı. Açın ben de siz, 5 erim yazılmaysınız. 5 erim yazılmayın. Sonra her gece kayıta tüsürüp, sonra sonra ben saltandak ağızda vardım, altta da sağ ayaktır, jetkiz bir git, ardından elindep sağlık. Koyalık verdim mi bir diplom? Onu bir ettiğin o çok, öldürüktük onu. Sonra tüktü yok odan. Yani yürüyorum, bizge niye beni yürüyorsun, niye teknik işlersin, cizinde deyin, o cahinde kaldı. Sonra ağızda çıktık, o bütün ayağımız şişip, bırak tekseye bir de mağabey çıkıp gittim ha. Ökmekten de tekseye ötküzdü. O da kazaktı bu. Ağızda çıktık. Ауылдан кепти, өзүбүздүн кыстактан кепти. Сонун бир карамаштыгы саат өзүмдүн калым кирейин. Алдына отургузуп окуудан кайткан бала окусап мен кайттым. Па, сонун иштеп калыптыт өзүбүздүн кыстакка. Там дурус, агызыда 8 кадрибиз бар. Солор бар экен, амандашып алар да сүйлөнкү, Кудай сактасын, үрөйлөнүп барат. Сонун суда агызыда отурдук, сөздөн жыйналыс ачты. Өткүз берип жатыр ғой мына. Өткүз берип жатыр. Ауылдан, ауданнан кыстакка кеп өткүз берип жатыр мен. Мына сәйкесін, сен мына осылай қатаң басқару керек. Жанына 5 күнге дейін адам өзімен іш адам. Үздік болады. Көзден таза болмайсың. Ба. Кімің не болады? Үйі жоқ. Дегенде қыстақты істеп жүрген кейін бар ғой енді. Немере кейін. Сол біздің үйге барады деді. Өзіміз қараймыз деді. Ол енді қуытуыс қой енді. Ие. Қимайды. Қимайды. Содан әлгі жеді. Мынаны қатаң басқарыңдар деді. Жан дүние деген күнбан жүйде түскен. Соған өткізіп берді. Мұқият деген, қызыр мұқият деген. Сол екеуін өткізіп берді. Заңгер адамдар болады. Ие. Қыстақтарымыз бар. Негізі сол екеуіне жауапты өткізді ғой енді. Қауіпті ғой. Қылмысты адам болған. Содан алып барды, салтақтап сол үйіне бардым. Кешке жақын табақтарға ет асылды. Кеңірдектен қайтып өзіміз шыққан өзіне қуандым. Па, жүрмей қалып кетті. Туыстар келді ме? Иә, туыстар ақырындап келді. Топтасып адам кірмесін деді ғой. Ойбай. Негізгі өзімен бірге туған бірден екіден келуге болады, бірақ алып ат адам кіруге болмайды. Көрші қолаң. 80 адам кіргізбеңдер деді ғой. Енді айтып кетейін енді. Сүйек шатысы бар, келді енді арада. Бұрда алып жырдан алып келіп әкетер, түнде келіп амандасып. Содан соң тәрбиесін айтады әкетер кезі түгел, сонда миын теңшеп сатты ғой. Әкетер келгенің ғана бәрі сәйкес деп тәрбие айтады. Сәйкес дейді. Содан екі күн жатып, үшінші күн доудыр қазақ доудыр қана бар, қазақ кейін жатып. Соған апарды, мынау деген салтақтап жатыр. Жүрем әйтеу өзім. Салтықтап жүрем мына қоршаған жасы онша дұрыс емес. Шымырлап хан жүрмеймін айтып үй береді. Қазақ доудыр қанады екі басқа шақтым 11 күннен. 22 күн. Бір ағам ауыр болатын, ода көңілім сұрап келді, амандасып, ашқазан ауыр болатын. Содан сол жерде жатқанда ойбай тексеріп келетін болды, Алғазының жанында неше адам барсыңдар, келін жанында ғой. Жанындағы адам арақ ішіп кетті, қызыр мұқият деген. Менен пайдаланып. Оларға да демалыс жоқ қой енді. Иә. Тура айдауда жүр ғой қызмет. Иә. Демалыс ұйқы жоқ. Иә. Күні түні тура шақ болас. Иә. Мен сол бір қолайдықтан ол арақ ішіп қалды, бір достарымен ішіп кетті. Айтты мен жанымда деп айтасыңдар деді. Жер айт деді. Содан тәрбиесінде келінге тіл бөгеп жүр ғой. Мұқият қайдан, Адылғаз қайдан? Сол кісінің жанында отырмын. Деді, мұқият қайда білмеймін деп қалды ғой енді. Содан әкі мен келінді боқтады ғой, әкейін сізсін деген секілді тамады ма, алып келген айтады ғой. Әгі Қытай. Үңзо дей болып келіп, сақшы болып тұрған бізге. Шу жи болып тұрған. Ашық боқтады ғой тұрған. Содан келін шошығанда мен алып барды ғой. Енді ол келінді тексеріп жүру керек ғой. Қыстақты бағалап тұрады, көріп тұрады. Ауданнан келіп, аймақтан келіп. Содан алып барды, бүтін туған адамды тізіп тастаған, бас киімін кигізбейді. Содан бүтін елді боқтады ғой, жан дүние деген. Бүтін қазақ түгіл, қазақ қой енді, бір Қытай жоқ ішінде. Бір қазақ бетінде шығып,
Biz неге боқтайсың деген қазақ болмады қосы. Ха. Марсында, шошқасында да тұр. Аш. Түгел әншейін бастар салықтап болған. Бетінші келмейді. Сол боқтықты естіп тұр, ол жерде қазақтарын сол қыста. Партия үкіметіміз жақсы босқа үй беріп жатыр. Босқа сиыр таратып жатыр. Босқа ешкі таратып жатыр, босқа қой таратып жатыр, босқа ұн таратып жатыр. Содан туға бардың ба? Туға бардық. Не үйрендім деді. Сол үйренгенімізден партия үкіметі мақта бір-екі ауыз сөз сөйледім. Мемлекет әнін айтып бердім. Чилай. Сонан болды. Чилайын айтып бере аласың ба? Айтып берем. Айтып көрші. Чилай боянзу нулидарын мин бауымды шару жүшін омин шинде шаңшын Чонха мен зұтал яу сүйшанды шығығы Мейгірін бей бож башу зиқода қоқушын Чилай, чилай, чилай деймі сол. Айуға намаз үйреткен таяқ дейді ғой. Кәдім көзінің. Кәдім көзінің мемлекет әлінді жаттым өзі Қытайдың әлінді жаттады ғой. Әлі тоқпақтың күшімен. Сүйрелеп жүріп, өліп баламыз бейді. Жаңғызылды көрінмен, жаңғызылдан топырақ бейірмей қаламады. Қайты өтелмей қаламыз ба деп. Қысым арқылы дейді. Қайтеміз дейді. Осылай-осылай болды. Сонымен сол енді зияндалдық. Содан сол екі ортада ағам қайтыс болады. Ауыр жатқан, ашқазан ауыр жатқан. Содан әкі жерде ол ағама бару үшін қыстақтан бекім аласың. Қағаз. Қағаз, е. Қыстақта сол енді енді қазақтар қолынан түк дөнбейді жүрдір, бір таңға ұрып бере алмайды. Мә. Бекім жасап бере алмайды. Мә. Бірақ біздің жағдайымызды түсіндіреді. Сіз Қытай болсаңыз, сізге су жейсіз ғой, Қытай су жейді. Қазақтың үстінен қарап тұр. Сізге түсіндіреді Адылғазының жағдайы бар, енді осыған бір бекім жасап бер деп бір советке салады. Ол да қазақ сызып жазып, мына ғой баруға болады деп таңба кесіп береді. Содан мен қағаз беруге жарамайды. Жарамайды, жарамайды. Қазақ бастық. Бұрын құқық жоқ қазақта, ол жақта. 2013 деген өзгеріп кеткен. Біз кетпей өзгеріп болды ғой. Содан әлгі жерде ойбай екі ақ сағат рұқсат берді деді келінім айтты. Мен жауапты қылдым, сізді бет көріп келгенге. Деп. 18 километр бар болатын барып келгені 36 километр. Содан бір мәшинемен бардық, келінім апарып берді. Екі ақ сағатта келіп үлгеріп болдық қой. Бұл жерде мен ағамды жоқтаған жоқпын. Барып көз жасын төгіп-төгіп қайта қайтып келді. Ал ертесінде жерленеді ағамыз. Соған барайын деп. Кеше барды ғой, не іздей? Сәйкессін. Қайта апарып тастаймыз әйтпесе ана үйрену орталығына. Немедеге барады кеше барды ғой, немедеге барады деген сонда сіз өзіңіз ойлаңызшы. Мен ақтық сабаққа шығарып салғалы тұрсыз. Бірге туған аға. Бірге туған ағам. Неге барады деді ғой, неге барады? Кеше рұқсат беріп 2 сағатта барып келдік қой соған. Қытай бастық. Иә. Бармайды Адылғаз деген кесімді бірақ ұқтырыпты. Бармайды. Барады екен әзір апарып жейміз қайтадан. Сонда ағама қошты айта алмадым, топырақ сала алмадым. Ол ағам құрансыз, жазықсыз өз ана. Жаназасыз. Жаназасыз кетті. Аты жөні кім? Тілеуғазы Жақайұлы. Тілеуғазы Жақайұлы. Менің атым Адылғазы Жақайұлы. Тілеуғазы қай жылғы? Тілеуғазы ол кісі 56-сында қайтыс болды ғой енді. 56 жасында. 56 жасында 2019-да. Жас кетті. Жас кетті. Жаназасыз көмілді. Кәдімгенде сонда жаназасыз көмілгенде туыс туғандар жиылады. Туыс туғандар жиылады. Жиылды енді оларды енді ішінен тілек тілеген болу керек. Енді өзім ішінен тілек тілеп жаттым. Сонда енді жүйкелеп, сонда мені басымды жеді ғой. Мен экономикамнан да, денсаулығымнан да, туыс туғаннан да әжейдеді. Үлесте қосылмадым, бір ауыз туысым бірге туған деп бір күн жоқ деген алдым. Сонда әшейін апарып, жаңа жерді қазған көрге көме салып қайтып келеді. Бір топ қазақ. Полиция ер болуы мүмкін. Ода бар болу керек, енді өзі майданда мен барған жоқпын ба? Білмейсің. Ал бүтін зираттың пісімілерсін өшіргізді. Айды қырғызды қазақтардың көзіне. Кім партия соған ұқтырып жүреді, оның басы. Ана зиратты кімнің әкесінің басы жатыр, кімнің баласы жатыр, кімнің әйелі жатыр, кімнің шешесі жатыр. Бар, ана зираттың пісімілесімен айын
Кырымдар бар. Жазууду ойып. Ана иесинин өзүн айтыңдар. Бир кыстакта 10 семьяга бир 10 басы коюп жатат. Ал партия мүшөсү жетет, бир кыстакта 34 партия мүшөсү бар. Ар кырай ойлонду. Оксамайды го, кейбиринде 40 бар, кейбиринде 20, кейбиринде 30. Соларга миндет береди, ал партия мүшөлөрү да жүгүрөт, 10 басы да жүгүрөт. Ошол ана бир буйрук ал сөзсүз аткарылат. Бүтүн зыраттын токалгы болуп саган айт. Писи менен өшүрүп саган. Зыраттын башына бирөөлөр эн жазат го, бир сүрө, бир эки ауыз сүрө жазат. Эй, өлөм жазат, сүрө жазат. Сонун өшүрүп жазат. Сого жооп беретин ким болот ана деп ойлойм мен. Жооп береди го. Бу эмне кылды согурдан дейм го, сонун жазат го. Сол алысты казак менен сонун жазат го. Кирген күнүнөн чыккан күнүнө дейин канча убакыт болду? Ой, содо со чыкты го, чыкканда со мен ана кирген жерим менен окшош болду, катаң баскарды го мен. Мен ишким үйүнө конокко бармаймын. Өлүмгө бармаймын. Тойго бармаймын. Тек гана сол иштеп мен ана бир үйгө туура бир ай 17 күн ана жана турактаган үй бар го. Сонун кыстакта эки ортада 29-га барам барсам, ал бир сакчы леспа жабат, кызыр мукуят дейт, ал кокоңдайт. Онун өзүнө болду. Туура көздөн чыгып туруп айтат. Сен сәйкес апарып тұрсай, мен құқым жетеді. Оның бір әке шеше деп оқытып та көрген жоқпын, сіз қарайсыңдар деп көрген жоқпын. Осы Қазақстанның есігін аттағанша шегірін өткен жоқ, сол қарадым оған. Төрт ай дегенде азаматтық куәлігімді әрең қолыма тигізді. Қылмыскер болып тұрсаң сол қатаң басқа. Адалғазы қайда бар, кім үйіне барады, кіммен әңгімелеседі. Ал дәкірет бересің, мен со кезде, менің дәрі дәрмегім бітіп кетеді, көшеге барып дәрі әкелуім керек. Соған мен қанша уақытта келесің дейді ғой, жазып алып қалады. Екі сағат па, үш сағат па. Одан артық уақыт жоқ мен сол. Ана күн жауы дейді, ана көшекте осы. Ана күн жауымен барамын, бір үйіммен барып, бір үйіммен қайтып келіп, дәрімді алып қайтып келемін. Ал жаңағы сонда сен бақылаушы сенімен бірге жатыр. Ол өздік жатады. Ал бір тексеру керек дейді, ол екі ортада. Ол үш адам, бес адам орналастырды. Партия мүшесіне барып жатыр. Ал мендегі артымнан үй жоқ болды. Мен кешке дейін ана үйді тапалай бердік. Ойлашы өзі. Бір үйге тапалатқыза бергенде ой емес екен. Әлгі туысым болса да енді ол бір жақ қызмет. Ол үйді тозып кетті енді. Ол тозып кетті, ес ақылы шығып кетті. Ыстық су іше алмады ғой оларда қысқасын енді. Баласына қараймындай қалды мен оған. Екі үш кішкене соған қараймындай қалды. Кешке топыр ғой, рәсімге түсе берген кеп. Қайта-қайта? Қайта-қайта. Ана тексерушілерге? Иә, чаптай береді, кешке дейін грапа толтыра береді. Ол үйді тоздырып жүреді енді. Мен бір азап болдым ғой, ажырым. Грапа толтырғанда тағы сол қылмысыңды болды? Жоқ, қылмыс еді, өзім неден кірдің, кемшілігімді айт. Уақытын өткізіп кей бадым, кемшілігім сол, кемшілігімді мойындадым дедім. Қайтем мен енді. Анандай қысымда тұрғанда мен өйтіп айтып дейін, естеймін. Мен қолымнан ештеңе келмеді, көзім жетіп сол. Сонымен айт. Оның бәрін граппаластырып қайтып? Граппаластырды ғой, ос. Суретке түсіп? Фотоға біз шыққаны ең 40 күн ба, 50 күн ба, фотоға күнде түсеміз. Ана тудың жанына барып түсеміз, штаб бар. Күнде. Олар оны жоғарыға доклад жасайды? Ойбай, жоғарыға жасап жатыр. Ал мен бір басымды айтайын, мен толтырған қағазым өзі болды енді бір талай қағаз. Бойымен бірдей қағаз болды сол кіргеннен шыққан. Ал Қазақстанға аттаған кезің қай уақыт? Паспорт берілген кез қай уақыт қолыңа? 7 айдың 30 күні паспортым берілді. 28 күні берілді ғой. Өзің сұрадың ғой менде. Ішкі 2 күн бұрын қалғанда ол неше сұралды ғой паспорт? Балашаға Қазақстанда. Иә, неше. Бұрын Қазақстанда. Иә, ол екі ортада тұңқа деді. Қазақстандағы семьяммен сөйлесіп ал деді. Қыстап қалып келді. Жоқ, ауылға барды. Ауылға. Өзірден телефон бар. Аудандық күнбайшыдан сақшылардың әшесі келді. Мен сабалдықта ана ауылдық үкіметке барды. Әкімшілікке. Сол жерге барып, жалын деген орынбасар Шанжан. Соғысы бар. Енді ол ештеңке деген жоқ. Саясидан бір қансу бар. Саяси қылмыскердің басқаратын. Біз саяси қылмыскер ғой. Иә. Содан мына жақтың құпиятын айтпайсың, албат сөйлемейсің. Дұрыстықты айтасың, аман сәлемнен басқа ештеңке айтпа.
Ancak ne deyse, o jak birini aysa, katilik aysa kaytayım, beni tak kınarlaysındır mı dedim. He, korkup kalan. He, korkup, ben söylüyorsun, korkuttum dedim. Ehe. Aysa aytay versin, bırak, sen aytmasan oldu, Jaraydan da aytayın, söylüyorsun dedim. 7 minet vaxt bedi. Jaraydan 7 minet vaxt bedi, aman selam. Oğlum, şimdi Kudaydın kalab Allah'a rizanım. Oğlum sol mektepten barıp soğunu idök et. Telefon çıktı, ayarım aldı. O tanımay kaldı o. Sen soktu. Ana tırpkan aldırgan jok, dawsın köterip koydu da. Kaz ne degen sözdü jazıp oturgan jok da. Sodan ayım tanıp men adam koy dedim. Oy jarım amançısın ba den sağlık kalay dedi. Sodan sol ajaqsımın kerematın özlerin qarasın dedi. Oğlum bar, oğlum bar dedi o sağınıp tur koydu. Sodan ayı jıldım söyləşdi. Jürəyim toptaldı men de özgöşe olup ketdim. Çarşap jürgen adam. Со 7 минут уақыт болып кетті, уақытыңыз болып кетті. Бұл жақсы сол. Екінші ретінде де солай болды. Бір айдан тағы сөйлесті. Сенімен хабарласып отыр. Сол қылмыскер ретінде қарады. Қатаң басқарумен. Ал үшінші рет сөйлесті, үшінші рет сөйлесті. Мен ішше ташым дедім. Бой бермей жүріп ішше ташым. Мен сенімен хабарым деп тұрамын. Балармен сөйлесіп тұрамын. Ішше атта сен анамына жолдың деп. Ал қызым бар болатын. О, бейшара түгіс деген жоқ, өрлік болдап. Ана ойтар есін шығарып жүрді ғой. Қыстаққа келді. Бас басына би. Әгі партия мүшесі де би. Қыста кадр де би. Бұнзо дүйінде би оған. Мен қызым қайтеді өзі бала. Оны де есі ақылау ұсып болды. Үрілді. Ол да жынды боқ болды. Сені қызың сайып кеспей жатыр деп екі күнің бірінде маған жамандайды. Ол бір енді есі ақылы шығын ұстайтын ақша да қалмай қалды ғой енді. Бір тамақ алып ішетін біз семьямыз тұрған жоқ. Бір көп көрсе де бір үйон керек. Ода түкте жоқ, содан бір шаштараз істеп. Айы. 2000 ба сондай емес деді ғой. Ұмытып қалдым мен. Соған сезе сен келмей қойдың деп оған не деді екен? Оған кеше деген не келмейсің шақырған? Неге сай кеспейсің деп? Оны шырылдатады екен. Үйіріге барсаңыз сен. Сонда сол ода қиыншылық көрдік. Содан әлгі жерде әлгі сол қыстай өтіп келе жатырмыз ғой енді. Ишат ұстап жүрміз, телефон берді рұқсатымен. Біздің шымбылжыңымызды апарып, өздері канал апарып ауылдық үкіметке жинашып отырып берді. Албат сөйлемейсіңдер, дұрыстап істейсіңдер, хабарласып. Нөміріңді қалдырасың. Телефонды сөндірмесін, гуанчи дейді ғой, гуанчи болмасын. Ашып тұра 24 сағат. Содан әлгі жерде ой бір тексеріп келетін болды деді. Ол екі ортада мен бір тойым бұға енді. Енді менің ақша жоқ қой енді. Бір тойым бұғы істедім. Сол жерден мазамды алды. Ой сен андағы жерден кел, тексеріп болып қалатын болды. Деп. Ой мен жерді шығармайды. Бауған деп. Қазай ғой енді. Шығармайды дедім. Өздері барды да жамышу жей. Мұқият барды да рұқсатты алды да қыста қып білді мен. Не істей келді жүрген деп. Содан әлгі жерде әлгі үш мыңмен тұрған ғой енді әлгі тойым бұға бүтін Үрімжіден келеді арзан зат соны суысын пуысын соны склядқа тасып бересің. Әлгі жерде соған сол қызым қайда деді, қызым шақырып ер деді, қыстаққа келсін деді. Содан қызыма звондап едім, телефон соған қызым келе алмаймын, рұқсат бермейді деді. Онда бір қазайынның қолында істеп еді ғой енді бір. Албат рұқсат бермейді. Бекер ақша берді ма? Ол азыр рұқсат алып жүрген жоқ. Бір айда 20 мың істейді, 10 күн қыстап қойды. Тексерді, 20 мың күн мағаш алып отыр. Ол қайтадан жерде түсінбеді, ол қазы болса да мағашын толып беріп тұрды. Сен бұдан бір ай толық істемей қойды деп жарты ақшасын тартып қойған жоқ. Толықтай берді, бір айлық мағашын берді, 20 мың істеген ақы деп оны әңгіме айтпады. Содан әлгі жерде бір тексеріп өтін болды. Ойып бермен адалғазының телефонын өшіріңдер, телефонды сөндір. Бәрі деді. Ал қызым телефонды өшіріп алып кеттіні тауға кетті де қыстақ Сұнжаңа. Екі ай деген мен де оған екі ай деп қоямыз. Өзімен жақсы жігіт. Әгінің машинасын әлгі жүз үйге ақша беріпті. Май құйды, бензин құйды. Сода сол тауда бір бажам үйге қайда барасың? Енді бір жайлы жерге барайық деді. Енді бажам қыстай шақырып еді, соның үйіне барайық дедік. Ауданға сол 20 километр тұрады. Соның үйіне бардық. Телефон ұстамайды, ол ашық тұрса да таудың ішінде. Соның үйіне бардық, жаттық. Ертесінде түсті қайтап келді.
Сүйсек тексер зуу емес екен, жеті мемлекеттен тілшілер барыпты. Толыға. Ол тілшілерді кіргізбей қойыпты. Абария болып жатыр, шырғалам болып жатыр. Оны Қытай әктіп қойынды. Оны келтіріп, жасап отырып, тілшіні кіргізбейтсе отырып. Жеті мемлекет артынан естілін біреуден енді. Ол вечерінді так күнәлінді, оның атын айтпай қойын. Айтпай қойын. Сол жеткізді қолмаған. Ой, осында сендерді алып кеткенде, сендерді мәйтақтар қаншы өлмейсін деп алып кетті ғой. Сендер сөйлейтін адам едің, сен сөйлеу үшін сөйлеген дос. Сен тәуір едің соған. Сені кезіпті секен дегеніміз. Жоқ, паспорттың берілген ғой қашан болды? 7-ші айдың 28 берді ғой. Осылай шығатын кезде берді ғой. 7-ші айдың 28. Өзің қашан келдің? 7-ші айдың 31 күні өтті. 3 күннен кейін. Қызыңша? Қызым 8-ші айдың 30 өтті. Ол да өтті. Менен кейін өтті. Сөйтіп бір отбас бас қостың. Сонымен сол әрі жерде сол ол тілшілер екен, тілшілерге мені кезіктірген жоқ, мені қойбай ауданды көрсетпей сатты ғой. Іштемесін, бәрі жақсы. Бәрі дұрыс. Артынан әлгі біз шыққаннан әлгі түрме секілді оқып кеткен сеттілер бар ғой, торды. Бірақ алып тастапты. Үйренмек депті. Бұлар енді жоғары жақтан сын жетті, мына түрме қаракетінде оқып кеткен. Мына тәрбие орталығы емес, түрме қаракетінде. Мына қылмыстылардың әрекетінде оқып кеткен нәрсе. Деп. Сонымен сол қылмысты болдық, саяси қылмысқа кіргізді бізді. Денсаулықты құрттық, экономика жағын құрттық. Сонымен қызым паспортын өлтіріп тастапты. Қолында тек қатегені қалды. Оны айтып жүгіріп жүріп жасадық. Сонымен әлгі жан дүние деген кешке дейін көзден шыққан үйді мұқият екеу. Кетпейсің сен Қазақстанды айтпа. Сен сәйкес дейді. Кетер кеткенше мен кеттім десем, мені боқтап жатпаймын. Қазақстан құрған мемлекет дейді ғой. Ол дамымаған заңы жоқ. Өздері. 2000 теңге қанша ақша? 2000 теңге берсең, сен кінәшқа шығып жүре бердің екенсің ғой, гайлер тосса, гайдік жауаптымыз ғой енді. Иә. 2000 теңге берсең, сен провоз арбайдан шығып жүре бердің екенсің ғой. 40 жылғы, 50 жылғы машинамен жүре бердің ғой. Дамымаған мемлекет, не бір техникасы жоқ болса, зауаты жоқ болса, Қытай бағып тұрған нәрсе дейді. Қытайға сүйеніп тұр, Қытай іштемесін бермей қойса, Қазақстан өздігінен құрайды. Зауат жоқ. Ол білмейді Қазақстан соны байып жатқан, бүтін байлығын беріп жатқан Қазақстан. Қаншама жыл болды. Адалға сөйтіп, сол паспортыңды беріп, сен осылай қарай жібергенде іштеңеден іштеңе жоқ, жай жібере салдың ба? Кете берсең болады да? Кете берсең болады, бірақ құпышқа құпияны айтпайсың деді. Қол қойдың? Қол қойдым, айтпаймын. Ол қол қою деген екі күнің бірі. Екі күнің бірі. Құпияны сақтайсың деді ғой. Сөйтіп жалпы осы жақта бала шағаңнан қанша уақыт бөлініп қалдың? Лагердегі уақытың, сырттағы уақытың қосып? 18 ай бөліндім. 1 жыл 6 ай. Ал сен жалпы осы жақтың лагерінде? Ал енді мен сол 7-ші айдың 30-ында келдім. Содан азаматтыққа тапсырдым 8-ші айдың 6-сында. 19-шыда. Азаматтыққа тапсырдым, әрқандай басым ауырды. Үрімжіден бір дәрі ішкем. Сол дәрін өзімнің денсаулығыма қонғандай болды. Қайта бардым, оның бір жағдай, мен әлгі жаңағы алдыда бір ақша бердім деген жайым бар ғой, бір екі адамға. Ол ақшаларым тимеген, соны қозайын енді. Ақыр азаматтығым шыққанша бір кіріп шықпаймын ба? Оның үстіне ана балам мен әйелімнің үпсін өшіріп береміз деген. Мен 6 аймен қой бердім ғой. 6 ай болмайды, бір ай деген қайта кіріп кеттім ары қарай. Қытайға. Қорықпай. Қорықпадым. Немене қорқамын, көрерімді көп алдым. Ықтиярат. Ықтиярқатпен қайта кірдім, азаматқа бет тастадым да. Шығыс Қазақстан Үржар ауданынан бердім ғой. Содан беріп тастадым да қайта кірдім 9 ай 3 күн. Қайта тексеру болып кетті ғой маған. Ту бастым. Әлгі бағанағы құсап ауылға барасың, шекарадан ауылға барасың деді. Ауылыма бардым, ол жерден таң қағылды. Ол жерден неше бет қағаз толтырдым. Ойбай. Қайта тегін бастым. Қайта тегін бастым. Содан 4 күн мазамдамысты. 4 күн. Қыс таққа шақырады, өзі алдарды бар 9 күн өз. Сонымен болдым. Сонымен 9 күн өз. Мен мазамдан өйтін оқшайдым бар. Кетейін дедім. Жоқ. Оқта бір келді ғой, жұмысым біткен жоқ қой. Иә. Содан бұлар айтпай бір үй жалдадым да. 300 еуро. Бір клет дейміз ғой. Бұларға айтпадым ешқандай. Ал баратын туыста белгілі болды. Олар да қаша бастады. Олар да қаша бастады, сырғақтап, пәлесті етті деді ма. Содан айтпадым.
Содан сонда мазамда да андай болду. Содан жасырын бир үй майдап алдым ғой, квартира. 300 жылға келісіп. Бірақ та жүрдім сандалып. Туыстарымды қинамайын дедім ғой. Туыстарымды қинамайын. Одан намазасын алатын болды. Иә. Содан сонда ақшамды тигізе алмай сұрайын. Әне дейді, міне дейді. Содан әлгі жерде бір ай, 5 күн әлі квартираның ақшасын төледім. Кетуіме қайта тура келді ғой. Кеттім. Бір жерге барып жұмыс істеп жатырмын дедім, жұмыс істедім, лайықпен жеңдеп. Біреудің әлгі Қытайдың тракторын айдап бердім. Тұқым тасыдым. Күніне сол жағдайыма қарап 8 сағат айттым, мен денсаулығым дұрыс емес, тракторымды айдап берейін деп. Оны күтіп ол автомат екен, әйтеуір жан қимаған мәшинесі болды. Содан әлгі жерде сол үйім айда кешке жақын. Үйге құлайсың. Құлай, күндіз әйтеуір төбе көрсетіп, қыстаққа шақырады, қайта қайта сенен сұрақ сұрақ алып жатыр, бара алмаймын. Қайтару қазейін лаубан Қытайға айтты, мен өзімде мазамды алып жатыр, сен айтшы, жауапты мен білемін деп. Әлгі бір қыстақтың шуы жеген ағасы сол. Соңғы ішкен ара шашы болды ғой. Қайты, сен немене қылмысың жоқ болсын, немене шақырады ол? Деп ол айтады, ол өзі анықтан. Тамағын беріп, жатағын беріп, қазақ мен айтты, мен сендерді тамақ жемеймін. Енді ана повар, ашқана бір адам алмаса, мен жұмыс тұратынымды айдамаймын деп. Содан қазақтан бір кеншекті поварға алып, тамақты, онды, сәйді әкеп береді. Ана қазақ кеншек бізге тамақ істеп береді 8 жігіт. 8 жігіт, 5 жігіт, 3 қызбыз ғой. Бөлек үйде жатамыз. Соның тракторын айдап, сол қазақ тамақ істеп береді енді. Ол бір қансу болса да, енді бәрі жаман емес қой енді. Иә. Ана жақсы екен. Өздерің енді біздің тамақты ішпейсіңдер, енді өздерің істеп ішіңдер. Оның мағашын айдым деп. Күніне 200 жан. 10 мың теңге. Күн 10 мың теңге тамақ істеп беретін. Біздің де күніміз 10 мың теңге. Мен күн 15 мың теңге 300 жан айдым. Тракторын айдап беремін. Содан әлгі жерде соған біраз күн істедім мен 15 жиман. Содан бұл кетуіме қайта қолқа салдым, кетейін дедім. Ана ақшам тиетін емес еді. Өйткені мен семьям тозып бара жатыр. Әмбе мен азаматым шығады. Әмбе азаматтығыңызға қол қойғанға тура келіп. Қанша қарыз еді ол елі сен? Одан енді мен енді өзі құжат берген қолымнан. Менен 7 миллион алған күні айы 40 миллионнан. Ол мен саған жалақалай деген жоқпын. Ойбай тұр қатты қиналып тұрмын деп кенжеге қол қойып, құжат беріп, қолына қағаз беріп. 40 миллионнан болсын өсімі. Деп бір үш ай, төрт ай қалған ғой. Содан қыстаққа қайттым ғой. Ей ағатайлар, осы ақшаны басын алып беріңдерші. Сонда 1000 миллион берді ғой. 7 миллионның құжаты бар ғой. 1000 миллион берді, зорлап жүргенде. 6 миллион қалды ғой, құжатсыз 1 миллион тағы болған. Көшеден кезіп. 2016 жыл. Содан әлгі жерде сенің қаректерің қарауыл сипатында. Сен ақша майлағасың деп шықты ғой. Мә. Ақша майлағандар да кіргізіп жүрмеді ма? Иә. Қарауыл сипатында. Иә. Барымталаған біреуді. Ақшаны беріп алып, артып өзін шаттап бірге бір. Оның ештемесі жоқ болса, дүниесіне дейін азынаулық мал деген барымтала бағаға кесіп алып алған. Енді ондай әрекеттер болды бұл ма? Иә. Ондай әрекеттер бар Қытайда. Иә. Енді ол жағын... Гаулиде. Гаулиде, иә. Ондай әрекеттер болды. Дүнгөннен болды, Қытайдан болды. Осы екі тұптан қатты болды. Енді қазақтар бірін бірі үйтіп. Иә. Мен сосын қазақ мен ғой енді өз қолыммен, ризалығыммен күні айы 40 миллионнан өсім беріп бермей кетті. Ол тиетін емес енді ол қарап жүрсем мен тиетін емес. Ал біреуге 8 миллион беріп жыртыңдатып 10 миллион берген. Ол жыртыңдатып, жыртыңдатып, жыртыңдатып баяғыда 1 миллион қалды ғой. Ол әлі ауырғанда істеттім әйтеу. Жыртыңдатып 500 жан адам, 200 жан адам дәрінің ақшасын. Содан 1 миллион қалды, ол 1 миллионда тиімеді артын. Ол өз жауап бермейді. Кердің кірден қалады. Ол өз дейелдар болып, мұқажырын ашқа қарап сатып жүретін. Міне, жүнгуін алдап жүрген, екі мемлекет алып жүрген аяғына атып болатын. Аты Ожүкен Оразқан деп қояды, Зәкәрия болды. Елдің жуанышын елген кісі. Ол дейелдар болып, бүтін оқушы тасып, бір баладан 500 жерін алып, тамақ жатағын көтересің, оның сұрта 500 жерін бересін, талай оқушын айтылды осы. Дейелдар болып, мұқажыр күн ашқа сатты ол. Бір күн ашқан 500 жерін, 300 жерін сатқан. Екінші рет қайтып келді қай уақытта, екінші барғаныңда? Екінші барғанымызда 10 жыл 28-ін өттім ғой. 19.
Иә, 19. Жалпы сен сол Қытайға барып, бірінші рет барған ұсталып қалдың. Жатқан уақытың қанша уақыт болды? Бірінші ұсталған түрмеде отырған уақытың? 10 ай 4 күнде болды. Лагерде. Саның лагерде. Ал сыртта қанша уақыт болды? Сыртта сол 10 айдың, 11-ші ай 22-ші айдың 12-ші, 1-ші, 2-ші, 3-ші, 4-ші, 5-ші, 6-ші, 7-ші. 7-ші де Қазақстанда 8 ай далада жүрдім. Далада жүргенмен қатаң басқару болды. 10 ай 4 күн лагерде. 8 ай де қатаң басқару болды. Бақылауда. Содан кейін бір, яғни бұл шыққан кезде 18 ай, 1,5 жыл деген үйіне келдім. Ал сен қамалғанда осын біздің ата жұртқа келіп арыз бердің отбасыңнан. Отбасымнан да сол мен сол жерде жатқанда беріпті. Ұлым, әйелім, ағамның қызы беріпті. А, ұлың, әйелің, ағаңның қызы. Ұлының аты жөні кім? Адалғазы Нұрлан. Әкесі мен ғой Адалғазы. Иә. Ұлының аты Нұрлан. Адалғазы Нұрлан бізге келіп арыз берді. Мен сіздерге арыз беріпті ата жұртқа. Әйеліңше Астанадан бір рет беріпті, Алматыдан екі рет беріпті. Оны қайдан естідің де? Шығып алған, әлгі шықпай тұрып та бір рет естідім. Саған арыз беріп жатыр деп күнбайын жүрген адамдар айтты. А, сол түрмеде жатқан. Сен кіммен тілдестің деді. Иә. Мен ешкіммен тілдескен жоқпын, сия алмай жастым, мен кіммен тілдесем дедім. Сиюмын ол жаста. Түрмедесің. Иә. Содан кіммен хабарластың дейді. Ешкіммен хабарласқан жоқпын мен. Сен оның арыз беріп тұрды дейді. Қайдан беріпті? Алматыдан беріпті. Ол қалай береді? Деген сөз оның арты созылмай қалды. Бұлар сонымен өзі үндемей басқа әңгімеден басқа таңға бұрылып кетті. Ал екінші рет естігенде Алматыдан берген бұл. Ол екінші рет естігенде... Яғни сақшылар саған балаларын арыздарып жатқан сақшының өзі жеткізді деші Қытайдың. Қытайдың сақшы. Астанадан бір рет берді, Алматыдан тағы берді сенің балаң арызды деді. Жауап келді. Иә, ұлың өзі немене мектеп бітірген деді. Ұлың бір осы жақтан қарсылық күшті террорист ұйымға. Сонда біз ойлап отырмыз дейді, сен семьяңды ойран қылып жатыр. Сен ұлың ақыл есі дұрыс па деді. Сен семьяңа барыпты да делдалдар қарақұлдар семьяңа ақша алды. Ақшаны алып алып деді. Сен ұлыңды шақпылатып қойды. Арыз берді. Арыз берсе. Яғни сен арыз берсең, біз алдыртып береміз, бәрін ақша бер. Сен арыз жазуың керек, сен қолың болуың керек. Мен әкем деп. Анықтама, мен күйеуім деп сен беруің керек. Қарақолдар үйімі деп біз айтып отырмыз ғой. Сіздер атылған жоқ өзі, сен жанды батырмаған жоқ. Бірақ қарақолдар сипатында сен ұлың, сендерді қоршаймыз, сендерді қорғаймыз, ана жатқан әкеңді алдыртып бере аламыз. Ақшапты дейді ма тағы? Ақшап дейді. Мінекі жаңа. Сөйтіп сенің семьяңды ойланып жатыр екен. Бұл соған сенің ұлың сеніп есі дұрыс па өзің? Білмеймін. Расында білмеймін ғой, мен шындығымды айтамын ғой. Білмеймін. Түрмеде телефон жоқ, ештеңе жоқ, қайтып хабарласасыз. Иә. Содан шықтық. Ана ұлыңа сөйлеткізіп арыз берме деп айтқызбады ма? Айт деді ол. Сен хабарласпайсың деп айта алмаймын дедім мен. Шын айтуым мен ол жерде қалай мен өз жағдайымды түзеп алайын. Дедім мен ол. Мен сен білмеймін ғой, шығар жағын біліп отыр ғой. Өйтіп сен бетіп болмайды. Содан әлгі жерден сол келіп қайтып қайта барғанда сол Құмбай жүйде Шалқар деген бір әкесінің атын ұмытып отырмын. Құмбай жүйдің Шужиі. Шужи деп белгілеп қояды, одада құқық жоқ ей жері. Ода қол жоқ бар енді Қытайдың. Бекім жасы елмен шықтың қандай. Сол жеткізіп келе бере сен жағдайынды. Оны шешкісі келсе шешеді, шешкісі келмесе шешпейді енді. Сонымен сол сұрады, ой Серікжан деген бар екен ғой деп машина ішінде екеуміз ғана. Серікжан не істедің? Ой Серікжан деген осы бір ата жұрт құрған ба, өзі заңгер болып өзі неметіп. Сол жерден осы жаққа кеткен адамдарды сұрап, сен айтпайсың ба, иә көп нәрсені ішіңе бүктейсің ғой, сен де пісіп алдың ғой деп сүйдейді. Айта салдың ештеме жоқ. Сол ұрпақтан сұраған сұрасы ғой. Мен саған жауаптымын енді, өзіміз ғой енді, ешкім жоқ қой деп машина. Бұлар машина ішінде немен орнатып тастамады сөзді бағыш. Қойып тастайды. Ол мүмкін емес, сен не істеп отырған, машина ішінде қандай әрекет отырған, ана Құмбай жүйде көріп отыр. Шаптап тастағаны бар. Аппараты бар. Оны бес балатына білемін мен. Беске білемін оны. Оны бес балатына орнатып береді ол. Ақшамайды. Өкіметті алып. Өзінше суыртпақтап Серікжан туралы ақпарат алып отыр. Ақпарат алып отыр. Содан мен Серікжан дегенді танымаймын дедім. Танымаймын.
Оның барыпты ғой арызда. Ұлданы жақтан естіп жатымыз ғой, сен де барып көріп кеп тұрген, неге айтпайсың? Қай жеріне бардың алмар? Алматыға барғанның қызын ұзатты. Басқа ештеме жоқ. 62-де келген туысымыз бар, ол жақта әпекем бар, туған әпекем. Деп 62-де келген туған әпекем. Мен соғыс дегенде барып басқа ешқайда барған жоқ. Енді аралаған жерлер көп болды, сүйген шыққанымды айтып не қыламын мен? Иә. Сонымен сол өзіңізді іздегенбіз сол кезде, өзіңізді кез келген уақытта сізбен бірге сұхбат өткізіп бір жағдайды түсіндірейін. Оны естіді дегенді осы Қазақстанда енді біз секілді бүтін қазақты жоқтап, жеті мемлекетке ақпарат болып, соның арқасында шықтыңдар деп осы жердегі де ұлым болсын, басқа болсын бізге түсіндірді. Сержанның арқасында шықтыңдар деді. Біз қайдан білеміз, түкте білмейміз ғой. Ұлымның арқасы ма, Алланың арқасы ма, әкімнің арқасы ма, елбасының арқасы ма, біз іштен кетіп түсінбедік. Қытайдың арқасы деп жүрміз ғой енді. Байқұстыр енді. Тәрбиелеп жіберді. Ұлым өзі жоғары білім бар ма? Жоғары білім бар. Мықты жігіт екен. Мықты жігіт екен. Оған енді ол саналы, бүтін енді арқандай нәрсені келтіріп тұрады. Сонымен ол ұлым айтады, намаз оқушы деп. Намаз оқиды ұлым. Мен енді кішкене дұрыстап алмай шығарған енді. Ана Қытайдың езгісінен. Қытайдан шығып алайын енді өзі. Мына арыз кіргізем дедім. Ұлым айтады, өзің біл. Басында өткен қиыншылығыңды өзің білесің, біз білмейміз ғой енді. Өзің біл деді. Не деймін енді саған деді. Әйеліңді арыз берді ме ұлыңмен бірге? Берді. Ағаңның қызы да берді. Берді. Әйелің аты жөні? Тұрсын Мұхамедбек қызы. Тұрсын Мұхамедбек қызы. Ағаң қызының аты? Әділғазы Самал. Самал? Иә, Самал. Әділғазы Самал. Бізге енді қанша мың, 10 мыңнан артық адам келді ғой. Бір есте бар, бір есте жоқ, ана бір типтік мысалдар ғана елі есте қалады екенде көбін ұмыттық. Бірақ жалпы арызданудың арқасында. Иә, иә. Сосын енді тағы мынау. Енді мына өзіміздің сақшылардың саған ұлың арызданыпты ғой деп бірден шауып барғанның өзі сен көңілге бір қуаныш ұялатты. Иә, иә, иә. Артымды іздеу үшін бар екен ғой деп. Айттым ғой әкең, осы шекарадан өтесіп қазақ еліме бараса көріп қалсам дарманым жоқ, ұлымнан топырақ беріп деген ой келді. Расында айтамын, шын айтамын, арманым жоқ қой енді. Ол жоқтаушың бар, елің бар, жұртың бар, өзіңдей азаматымыз бар. Міне ол енді сізді танымаймыз біз, үш қайнасаң сорпаң қосылмайды деді бір қазақ. Қаймана қазақ. Міне енді елім деген еңірейді деген, елімде ер бар ма деп бұрынғылар айтады екен ғой енді. Елімді жоқтайтын, жоғын жоқтайтын азаматым бар ма деп сол дүние көзіміз көріп жатыр қазір енді өзімізді. Рахмет енді, алла қолдасын, алла енді жарығын берсін қай жақта болсақ та. Оның сол берекеден біз алдымен енді әгі берекең беріп болса, ол қандай нәрсені бекем шығасың. Иә, алтауы арадағы алтау болса ауыздағы кетеді, төбедегі төртеу болса төбедегі келеді дейді. Енді біз берекемізді күшейтпесек, біз азаматымыз қазақ. Арналғазы, мысалы сен ғой ашыққа шығып түрмеден көргеніңді, мысалы енді ұлыңдай да өзіңе тартқан екен, міне туыстарың ағаңның қызы беріпті арыздай, өзің ұлың беріпті, әйелің беріпті, сөйтіп сен мысалы арыздан шықтың. Сен және келіп бізге осы офиске бірнеше мәрте келіп, адам көп болғанда тіпті өткенде сұхбат бере алмай кеттің. Сұхбат бере алмай неше келдің? Неше келдің мысалы? Мен өйткені қиналдым, доғдыр мен болдым, доғдыр жат дейді, әзір оның түйінім жоқ. Сөйтіп мысалы өстіп отырып сен ашыққа шықтың. Ал қазір міне өткенде Еуропадан келген зерттеушілер айтты, түрме Қытайдың түрмесінен шыққан кем дегенде біз қанша мың екенін білмейміз. Былай да былай 10 мың қазақ бар. Бар, бар, бар. Қазақ бар. Тыныш, тыныш, қазір Қазақстан келіп тыныш жатыр әлгілер. Соны мысалы біз үгіттейміз. Кел, түрмеде көргеніңді айт. Тарихта мәңгі бақи, міне Ютуб каналда, Фейсбукте, Твиттерде қалсын. Ертең ұрпаққа қалсын. Тіпті бір кісілер тіпті денсаулығынан мүлде айырылып қалған, мүгедек болып қалған кісілер бар. Мүгедек болып қалған, арбаға таңылып қалған. Қытайдан сол шыққанда жаңағы сау шыққан, бірақ осы жерде күн санап денсаулық құрып өз өзінен ана жақтан түрмеден шығарған. Жаңа түрмеден шығарғанда сап сау, шамасы бір айдан кейін денсаулықтан кеткен. Дұрыс айтасыз. Сол үй, ол да жаңағы ұршығым үйі тұн дейді. Ал біздікі сол ұршық па? Ұршығын басып қақсайды, ұйықтатпайды. Сол ұршығын шымырлайды, оның жаны кетіп отырады қалған. Оның күйін жансыз тері баса береді. Ағыл тегіл терлеп отырасың. Бір суықтан кеп сорып ішіп отырғаным сен. Иә. Кәдімгідей. Ұйқыңды қуатпа. Бауырға тәсір жасады,
бир өккө тасе жасат деп Кытайдын доктору. Ак канын өрүлүп кеткен, кызыл кан жеп тур дейт. Ба. Со диагноз мен өз диагнозум. Энди осы мен кан басына жылганда мидин сыртына бир аз кан тамган кичкентай. Кичкентай. Өспө деп чыгарыптым. Мэ. Мен бир агамдын кызы диагноз кагаздарды түгөл болду. Мына каудандык немеде истейт. Бирлесип эмдеу дейт ана. Ие. Шип алып коёт. Ие. Со түстейтин. Сол айтат, айтпадык сизге дейт. Бул ана карайган дейди. Өкүл койгон сайын азайып отур. Мен апта сайын алгас. Эми кызыга дейт, салдырып отур. Анан кагазга караган. Назикте МРТ-га. Содон ага айтат, артынан булар айтты дейт, өспүмүздүн мидин сыртына кан чашырган экен. Жалпы эле сөйтүп түрмөдөн чыгып, мисалы, биз мөлчөрүбүздө 10 000 даган деп айтабыз. Мүмкүн бирнеше 10 000. Жол барып бар. Сол баурларга эмне айтасың? Ашык-кашык деп айтасың ба? Акыл кеңеш бересиң ба? Бу энди басынан өткөнүн айт дейм го, басынан өткөнүн. Семейде монтой деп коёбуз, Бахарбек. Акесин унуттум, семейде жумуш жасасырды, бирөөнүн колуна сыйдыр. Сонун сатып өтөт. Эй, андагы жумуш эмес, кайта барып суроону болот. Мен айтайын дедим. Барып сурасың. Сөз жерден жиберим ба? Ие. Десем, сиз кириңиз жалдым дейт. Үй сен өз басынан сенде жатты ғой толдырқынада. Ие. Басынан өткенімді айтып бер, қиналдың ғой сенде. Жасырып жатпай, боямай. Сен қонақта жатқан жоқсың ғой. Ие. Құңды шектеп, балашағынан айырып. Ие. Ал ол айтады. Ай, Монтай деген жігіт. Кесем дейді, мен сені қыз алғам дейді. Бір бала туған дейді кететін кезде. Сол баланы алыпты да. Ана тағы бір бала бар ғой енді, ол алдында бір келіп алған Қытайдан. Ол содан ажырасып, одан бір бала бар. Ол баланы туған әпекесі Ахмер Қайрат деп қояды. Қытайда атағы бар. Ақын. Ақын. Соның келін әпекесі. Күршатовта тұрады Семейде. Сол арқылы нөмірін тауып Ахмер Қайратқа звондап, мен осы бір аптаның алдында. Монтайдың нөмірін алдым, Ахмер Қайратқа айтқан жоқпын. Бір досы едім, Қытайдан бірге жатқан. Соның нөмірін. Ахмер Қайрат Қазақстанда ма? Қазақстанда келді. Оның әйелі мен ұлы келіп бізге арыз берген ғой. Сүрет әне тұрған ана, ең биіктегі ана, бер тамағын бұрыл, әне. Әне ең үстіндегі екінші сүрет. Ақ кастым келген. Ақ кастым келген. Ал бұрып түсірші ана, Ахмер Қайратты ақырын бұрып. Ана ең үстіндегі екінші сүрет. Ең бастағы ана, шаш ұзын. Шаш ұзын, ақ кастым. Әшкейті ақ ұлға. Ақ кастым келіп отырған. Ақ кастым келіп отырған. Сол кісі ғой. Оның әйелі арызданды. Бізде арызы тұр ол кісінің. Сол кісіге төте звондадым, сөйледім. Бірақ бұл кісілер келгеннен кейін біз келдік деп айтқан жоқ, әйелі де айтқан жоқ бізге. Бұл кісілер енді Қытайдан енді мағаш алады, сол жағынан қорыққан шығар. Ол енді жаңа Монтай сурет, ол да түрмелес сенімен. Иә, менен бір 3-4 күн кейін шықты. Мен 11-ші айдың 20-сі. Қайрат Ахмердің несі болады? Құдасы болады, туған құдасы болады. Сол Монтайдың нөмірін Қайрат Ахмер арқылы алып отырсың. Иә. Яғни осындай адам көп деш. Көп. Ал бұғады түгел айтса, бұғады маған айтты, сен жынды оқуғасың ба деп. Жынды мен мына әкең аусы. Мен енді қайтемін, мен де ақшам қалмайды. Жоқ, Қытайдан кейін алу деген ой болмай ма мысалы оларда? Мысалы Қытайдың қорлығын дүниеге ашу керек. Бүкіл адамзат білу керек. Содан әлгі Монтай деген жігіт айтады. Мен тастамаған. Айтамын дедім, мен сені қойып бүтін қазақты айтамын мына жақта қобалды ол үшін. Соларға бір, мына мысалы сіздердің түрмеден шығып осындай сұхбатты берулеріңіз кем дегенде Қытай билігі ойлады ғой, мына қазақтарға тисек бәле екен. Иә. Кем дегенде өз жерде қазақтың жағдайы жақсарады ғой. Сөйтеді. Қазақтан обалды сотталып кеткендер көп. Иә. Обалды кетіп қалған. Иә. Солар шығады ғой. Олар түкте пәкіт жоқ, сенің Алла деп айтқансың, Алланға табынғансың. Болды. Бұл сонымен кеткен кесі оның. Ашық сот ашпады бұлар. Ыңғай жарық сот түнде. Түнгі сағат 10-дан кейін, түнгі сағат 2-ге дейін жарық сот ашады. Соның ішінде жарық сот деп өздері қойып алған. Тағы есіңе түсіп, жаңа өзің айтып отырсың, ұмытшақ болдық дейсің. Иә. Денсаулық бір қол бір аяқтан жаңа кетіп әлі ұйып тұрады. Әлі ұйып тұрады. Жұмыс істегенім жоқ келгенде. Ал өзім ана шығыс қазақстан Үржарда болатынмын. Үйім сатылған жоқ, жүгім сол жерде тұр. Өзіміз тентіреп осы жаққа мен бұл жерге неге келіп доғдыр облысының доғдыр кіші көрім ба? Екінші осындай арыз кіргізейін. Осындай өздеріңізге кезігіп, тіл табысып, қалай не істеймін, енді басым ауырып кетті. Өйткені енді мен бұрынғы экономикам жоқ, бұрынғы денсаулығым жоқ. Мен енді бұрын енді екі кәсіпкер айына таза 10 000 кіргізетін азамат болатын. Мәйлі Қытайда болайын, не Қазақстанда болайын дейді. 1500 доллар табыс тауып тұратын адам. 1500 доллар. Мен өйткені жеке кәсіпкер, саудагер, мал саудагер, үлкен машинам бар болатын. Ол да сатылып кетті арзанға.
Осы Қазақстанға келіп. Енді қазір әбден Қытайда бар. Былайша айтқанда бір жарым жыл өмірім қорлық төрт. Иә. 10 ай 4 күн. Мен енді әз күнде 18 айым сол жерде қорлықпен кетті. Ал Қазақстанға келдім бірден істегім келеді. Жұмыс көп істесең. Біреудің малын жағып отын жақсаң жұмыс ақша ғой. Бірақ ондай нәрсені түгел қатып қалдым. Денсаулық кетті. Денсаулық жоқ. Өткенде бір істейін ба дедім. Алматыда Сайрам вокзалдың қарсысында Төле бидің ішінде біздің жерлестен келген Бекзат деген жігіт бар. Құрмай тер аяқ дегенін. Соған әрбері оксайт ол жігіт айтты бауырымыз болады. Аға істеңіз енді еліп-еліп істей беріңіз сіз енді. Сізді түсінеміз ғой деді. Осы жерде аяқ тіксеңіз еліп-еліп. 5 мың теңге болса 2 жарым теңгеден бөлісіп боламыз деді. Жарайды деп істедім. Бірақ денсаулығым үйлеспеді 18 күн істедім. Енді мазам кетті. Мазам кетті, басым ауырып, басым айланып деген секілді. Сонымен солай жағдайын бетіме қарғам енді. Мен өзім сәйкес алмай тұрмын енді. Осы қойсам ба деп жарайды. Содан сол ол жігітке де мандап бір еңбек сіңіріп кеткен жоқпын жағдайым түсінеді ғой енді. Ол 100 мың теңге ақшасын берді. Ойбай дұрыс деп қараны баш жұлып болмаш. Сол жігітті айтқанда Серікжан Бұлашевтарға неге сөйлеспейсіз саған? Мен нөмірін тауып берейін деді. Ол кезде қатты ауырдым мен. Кішкене дұрыс табылған жерде ол кезде мен мынандай сөйлеймін мен ол енді қайта менің жағдайым төмендей бастады тілім көрмелі болды ол кезде тілім көрмелі болғанда әлгі тез ұмытып қаламын әзіргісін әзір ұмытып қаламын соның өз жағдайыма қарағанда әзір тұрасы жоқ Сержан нөмірін іздемей ақ қой дедім өзім жағдайымды дұрыс табылайын дедім ұмытшақтық жиылай берді маған қараптан қарап осы демалыс жоқ ал түнде ұйықтай алмаймын маңына иығым қақсайды оның өзі сол төбемнің мына жерден тұрады келіп тұрады екі көзім ашылмай удай ашып түнімен арақ ішкен адам ұқсап тұрмын тағы осы қазірдің өзінде көзің жасаурап тұрған сол енді сосын қан талап тұр қан талап сол қан өткенде келгенде де сөйтіп тұрған иә иә кәдімгі көзің сол төмен қалған басым тұрақсыз жоғарылап кетеді сосын бетің қоңырланып тұр иә иә ал енді ұмытқанда қандай ана бұрынғы нәрселерді ұмытасың ба жоқ осы жоқ әзіргі нәрселерді ұмытып қаламын жуырдағы нәрсе көшенің атын адамның атын ұмыта бересің тез тез ұмыта беремін ойыма дереу көтеріліп кетеді сонымен сол әне көріп бітті қатты дұрыстадым ұмытшағым азайып сонан кейін барып сіздің немерді қайт іздедім ғой тауып алдым бір немере жездемейін деп жатырмыз осы өзінің ағашына сол кісіге айтты сен енді анау жерде сандап жүресің ба жұмысың бар екен доғдыр доғдырға жабалап жүресің екенсің енді менің жұмыстарым бар екен тұрат жетеді осы біз ішкенді ішесің біз жегенді жейсің деді қалтамда оның түйін жоқ солар көмегін жасап ал қазір осы ақшадан қиналма телефон нөмірін ашық айта аласың ба қазір жатқа әзір айта алмаймын телефон нөмірін айта алмаймыз ондай қуат жоқ қой ондай қуат жоқ иә а бірақ жалпы біреулер егер емдеу жағынан мысалы бір кәсіпкер жігіттер дәрігер жігіттер мен тегін емдеймін тегін тексеремін немесе диагноз анық болса дәрісін беремін десе өзің қалай ойлайсың емделіп жалғасты емделіп диагнозымды тураласа болды диагнозым тураласа болды мен диагнозды туралап жалғасты көрім десе ол кім болса да көрінем мен диагнозым шығарылса қытайдағы диагнозым бар сол диагнозынан да айтып берілса қытайда енді мынаған енді суық өткен қатты суық тиген сіңірлерге тиген бұл енді қалыпты ауруханадан тексерулер шығарамайды ғой ауру жоқ деп шығарады бұның ең арғы түбі сол сіңірге ақ сіңірге суық тиген құрметті көпшілік қытай түрмесінде 10 ай 4 күн болған ал сыртта 8 ай болған жалпы 18 ай бір жарым жыл бойы бала шағасынан бөлектеніп Қытайдың қорлығы мен зорлығын әбден көрген бауырымыз Адалғазы Жақайұлының телефоны осы. Міне Адалғазы Жақайұлының телефоны. Адалғазы Жақайұлы дәл қазіргі күнде өзінің айтуында дәлелденген міне денсаулығынан айырылып отыр. Бір қол бір аяғында міне үнемі ұйып тұрады. Сол түрменің кесірінен ұмытшақ болдым дейді. Осы әзірге айтқан нәрсемді әзір ұмытамын дейді мысалы бізбен сұхбат жасап отырғаның өзінде бірнеше мәрте ұмытып қалғандарым көп ортада үзіліс болып батарейка ауыстырғанда қайтадан қай жерге келдік деп камераны қайта қосып жаңа әңгіме айтып мына жерге келдік деп отырдық енді тура енді жаңа өзіңе мысал келтірген сияқты мысалы қытай түрмесінде 11 ай жатып шыққан
Дина Нұрдымбай қызы деген қарындасымыздың сұхбатын жарияладық. Онда осы біздің YouTube каналда жаңа өзің көрсеттің ғой. Айына 17 мың доллар табатын қазақ қызы түрмеден шықты деп 4 сұхбат жарияладық. Сол Дина Нұрдымбайға ел жұрт деген қисапсыз енді өзінің тілегін білдірді. Оған қаншама адамдар жаңағы тігін машина бір әйел біреу беремін деді, бір әйел екеу беремін деді. Енді сол Дина Нұрдымбай енді сол тігін машиналарды ұйымдастырып өзі қайтадан кәсіппен тірлік істемекші. Біздің де міне Адалғазы Жақайұлының нөмірін жариялаудағы мақсатымыз кім Адалғазыға жұмыс береді? Әрине ешкімнен тегін ақша сұрамайсың ғой. Иә. Бірақ енді медиктер болса, тегін ақша сұрамаймын. Жеке емхана ашқан кісілер болса, осы әсіресе мен Адалғазы мысалы жоғарған қысыммен құлады ғой. Иә, жүректе бар. Жүректен мәселе болып құлады. Бүйректе бар дейді. Бүйректе бар. Енді соны қандай да біреулер дәрі жағынан, мысалы шөп дәрі жағынан көмектеседі. Кімдер өзінің жеке арасандары ыстық суымен емдейтіндер болса, олар көмектесем дейді. Ал жаңағы ары қарай Адалғазы аяғынан тұрып кетуіне көмектесем дейтіндер болса, рухани қолдау көрсетем дейтін кісілер болса, Адалғазымен тіке осы телефонға хабарласуына болады. Біз енді бұл тұтас қазақ халқының басына төніп тұрған үлкен қауіп болғандықтан тұтас қоғамға бұл ақпаратты ашық жариялағымыз келді. Оның кейін орнап отырып келгендер де мен құсап айтса, айтса, өзінің басынан өткен біреуге пәле жауып отырған жоқпыз. Иә. Өз тәбетінде көзіміз көріп, сол қиыншылықты кешіп, бастан өткізіп келген нәрсеміз мынау. Мен біреуден естіген нәрсе емес. Иә. Мен сөзін алдыда бір хабарда өзім деген мына үйтіп жоқ. Телефон көп қарай алмаймын осы деп басым айдан кетеді, денсаулық көтермейді. Сонда бір негізгі жұмысқа ғана қарай. Соны біреуден естісем айтады, ана лагерлік жоқ дейді, айтты дейді Қытайда. Өтірік сөз, жалған сөз деп айтты. Қытайдың осындағы ол қалай жалған болады? Біз сол жерде отырдық білдік. Иә. Біз құдаға барып келгеміз жоқ ол жерде. Бір жыл, алты ай бойы. Иә. Қаншама қазақ, мен ол бір басым жоқ деп отырған жоқпын. Қаншама қазақ қиналып жатыр. Қаншама қазақ күйреді. Мен сосын сол доғдырханаға апарды. Апарғанда қыстағын қарады. Өкімет қызметкері қарады бұрынғы. Пенсияға шығып кеткенімді қарады. Партия мүшесі де қарады. Оңбасы да қарады. Өзіңді өзіңе салды. Ба. Сонда бізге қараған адам өзі өліп кетті. Ауыр жұмыста. Алма кезек қарап тұрғанмын. Жұмыс ауыр. 12 сағаттан 8 сағаттан қараған адамның өзі қан басына құлап тап көзім көрген. Өпей деген кісі көшіп келді Толаудан күптің лауғаны. Енді жақсы жағдайын жасаған саудагерді. Осы Қазақстан келгенде, қазір мына Шығыс Қазақстан, Өскемен облысы Үржар ауданында документін бітіріп жатыр. Бала шағасы осы жақта. Сол кісінің туған жездесі сол қаны көтеріліп кетіп, бізге қарап жүр ғой енді. Сол доғдырған ішінде. Табан астында өлді. Аты жөні кім? Атын ұмытып қалдым енді өзі. Міне. Ұмытып қалдым. Бірақ жаңа атақ. Бірақ өпей деген кісінің ұлы да бар, Сұрабай. Алуға болады. Тауып алуға болады. Сол майданда көзім көргенсіз. Яғни жаңа сен бірінші кірген түрмеңде де кейін сонда артынан оларды да айтты. Мемлекет кәдірі қызмет үстінде қайтыс болған 640 миллион ақша берді деп естідім. Ақша берсе бұл жабылып қала береді дейтін ұқсайды ғой. Енді сөйтіп сонда қорқытып олар қызметшілерге айтты. Партия мүшесіге айтты, бүтін халыққа айтты. Қалжырап, өзіне өзі үрейген жолмен біреу сөйлессе тағы қате. Топтасып жүрсе тағы қате. Екі адам мына заң ретінде екі адам отырып әңгімелесе топтық қаректерге жатады дейді. Топтасып құрылыс өткізу. Ана ұялған үйде намаз оқиды ма, ананың үйінде бұрын өлім болған әкесіне табынып құран оқиды ма, соны аңдытып болған. Ба. Бүкіл ел үрей ішінде. А, зиратын босатты көріп тоқалдық болды. Ол зираттың жанына айтпақшы, оны ұмытып кеттім ғой. Зираттың жанына барғанда да қылмыс туып кірді. Зираттың жанына барып не істейсің, құран оқыдың деп. Құран оқыдың деп, сонда кіргізіп жетті көзіміз көріп. Шын ақпаратынан бар. Мен енді ол бітті өтірігі жоқ. Ал енді отырып келген қаншама солардан енді айт десең өз басын қорғайды. Туысыма бірдеңе ол туысың біз пәле жауып отырмыз ғой. Ол туысың өзі бізге жау болды ғой сол жерде. Туысың өзі бізге жау болды. Сен сәйкес дейді кешкен партия үкіметте деп. Е, олар дүре ішінде өмір сүрді. Е, дүре ішінде. Жақсы, құрметті көпшілік, біз енді бүгінгі сұхбатымызды аяқтаймыз. Қытай түрмесінде 10 ай 4 күн, ал сыртта 8 ай болған, ең соңында бала шағасымен әзерге қауышқан Адалғазы
Жақай ұлының жаңа телефонда жарияладық, бұның барлығын бәріңіз көрдіңіздер. Алда Адалғазы Жақай ұлының есіне тағы басқа да әңгімелер есіне түссе, бұл сұхбатымызды жалғастырамыз. Бұл бейне айына 17 мың доллар табатын қазақ қызы түрмеден шықты деген сұхбатымыз 1-ші, 2-ші, 3-ші, 4-ші болып 4 рет жалғасқан сияқты. Сол Қытайдағы атақты дизайнер, кестеші, кәсіпкер Дина Нұрдынбайқызы бізге келіп 4 рет сұхбат берді. Бұл жерде ол әр жолы ұмытып қалған, келесі жолы қайталап отыр. Сондықтан Адалбектің де, Адалғазының да осы ұмытып қалған сұхбаттар болса, келесі сұхбатымызда жалғастырамыз. Біздің мақсат бүкіл адамзат баласына Қытайдың қылмысын ашып көрсету. Қытай қазаққа сондай қорлық көрсетті ме? Көрсетті. Көрсетті. Енді соны бүкіл атады жасырыңдар, сендер ме сол мемлекет болғанда айтпаңдар. Біз өз қателігімізден тіл үйрендік деп айтыңдар. Оны өзіміз үйрендік деп айтасыңдар дейді. Міне. Ешкім зорлаған жоқ, қорлаған жоқ. Міне. Біз талап еттік. Тіл үйреніп алайық, заң үйреніп алайық деп. Міне. Ендеше осы Қытайдың қылмысын әлемге ашу әрбір қазақтың борышы. Егер осы Қытайда көрген қорлық зорлығын, тағы басқа да қылмыстарын ашамын, мен құпия түрде сұхбат берем деушілер болса, тіркелмеген нағыз ата жұрт еріктілеріне келіп сұхбат берсін. Ал егер жоқ, мен ашыққа шығып осы Адалғазы Жақайұлы сияқты, Жанина Дина Нұрдынбайқызы сияқты, Гүлзира Әуелхан сияқты, Гүлзия Мөгдін сияқты, тағы басқа да сан санақсыз Бақытәлі Нұр сияқты, Нұрлан Көктөбай сияқты қаншама Қытайдың консулагер түрмесінен шыққан батырларымыз сол Қытайдың қылмысын бүкіл жер әлемге, бүкіл адамзат әлеміне ашқан сияқты ашам дейтін кісілер болса, онда оларға да құба-құп келіп, тіркелмеген нағыз ата жұрт еріктілеріне келіп сұхбат берсін, Қытайдың қылмысын ашсын. Бұл біріншіден сол жақта әлі түрмеде жатқан 100 мыңдаған қазақтарымыздың жағдайын жақсартуға пайдалы. 100 мыңдаған намаз оқығандарын түгел соттап жіберді. Соттап жіберді. Соттап жіберді. Оны 4 жыл үш жыл дегендерден шыққанын көрдің бе? Шықты. Онда түк қылмыс жоқ қой. Қылмыс жоқ. Бір тек қана бір құлшыныс Алла деген не дейді? Алла деген не? Айтпа алғанды. Ол бейшерлерді жазып жоқ. Қысқасын айтқанда жазықсыз. Ал қажыға бардым деді. Қажыға барған. Өз рұқсатымен жіберген. Иә, өкімет өз рұқсатымен жіберген. Бізде көп паспорт жасадым. Иә. Өзі кезінде заңды. Ол қажыға неге барады? Неге табынады? Сол үшін кеткен. Ол 80-дегі шал деген жоқ, 70-дегі кемпір деген жоқ. Бәрін қамады. Қаусаптаған өзі әрең дәретін әрең төгіп отырған шал кемпірді кіргізіп жіберген. Сөз жоқ. Қамап отыр. Иә. Ендеше бүгінгі сұхбатымыз осымен тәмам. Бүгінгі датаны айтайық. 2020 жылдың ақпанның 8-і, февральдың 8-і, түстен кейінгі сағат 4:11. Ал қалған сұхбатымыз келесі жол жалғасады. Сау болыңыздар.